Assalamu alaikum, kalın elim, kazağım. Armısızlar Altalaş. Aldarınızda Serikjan Bilashulu, jäne Tilek Niyazbekulu, jäne Nurlotan Nurgaliulu. Bugün bizdin videomuz Atajurt Akış Arnasında tikelei efirde mına takırpta ötetin boladı. Birincisi, Amerikaga tavasıp taspasıp kaşıp, janın şüperekke tüyüp, azer jetken kazaktardı aldap, orta jolda tastap ketken, jäne akşasın sıfırıp alıp, belet alıp bermey aldağan surkıya alayak kim? Jäne soñgu kezde kazak koğamında osunday Amerikaga jetkizip beremin dep. Amerikaga jetkizip beremin dep. Äşeyin uşurup oturup, Biden şaldın kasından şıgarıp beremin dep. Kazaktın ankau sengiş jigitterin aldap akşa jasaytın alayaktar köbeydi. Bunday alayaktar Amerika'da sottalama, sottalmayma. Al Amerika'ga jetken bul kazaktar jolda 8'de 9 memleketti basıp öttü. Olardın körgön joldağı azaptarın biz birneşe märte video suhbatımızda körsötken bolatımız. Azamattardın kebireuleri ol jerde körgön azaptarın umutup kalıp artınan ätten mına jerim aytpappın, ana jerim aytpappın dep ökünüp jatkanı da var. Kazırge deyin bizge Facebook Messenger arkılı habarlasıp, özlerinin hikmet keşirmelerin aytkısı keletin kazaktardın özü 10'a tayap kaldı. Jalpı Amerika'ga kazaktar nege bosup jatır? Künügeşe Stalindik kırgın kezinde 1931-33 yılı bul kazak bosup edi. Arkanın kazağı şıgıska, oñtüstükke, Kızılorda, Akmeşikke bosqan bolatın. Ortalık Jezgazdan Karagandının kazağı Özbekistan töngürögüne deyin bosup ketti. Şıgıstın, ortalıktın arğını Täşkent tübünen çıkkanı tağı var. Al şegara jağalağan şıgıstın kazaktarı taudun arğı betindegi ağayındarına panaladı. Al bükül kazaktın 70-80% kırıp ketken sol aştık 1931-1933 kezinde bir resmi derek közlerinin aytuğunca kazaktardın uzun sanı 12 milyondan asıptı deydi. Al soğustan geyin kalan kazak 2 milyonga da tolıq jetpeydi deydi. Sol 2 milyon kazaktan bugünkü ösüp önüp köbeyip oturganımız osu. Elhamdülillah 6 milyon bolduk dep ahan tövbe kılgan sol kezde ahan aytkan 6 milyon jer jannatty Jetisu men şıgıstın kazagı gana edi. Şuraylı, oñtüstük, Kızılorda, batıs bul sanakka kirmegen tugun. Biz kazak 6 milyon bolganda Alpaut imperiya kurup 6 asır bökkül Europa men Aziyanı mengirgen Osman Türk imperiyasında türktün sanı da 6 milyon edi. Sol Türk bugün 80 milyon bolup älemdik iri el bolup otsa 6 milyon bolgan kazak kamşama kırgından keyin mine 20 milyonga jeter jetpes bolup oturmuz. Onun özümüz kamşa olsa baska alıktar. Ya kazaktın bir söz var. Arka jaydı bolsa arkardın alıp nesi var deydi. Eğer kazak koğamı jaydı bolsa Kazakstan'da tuup ösken kazaktın balası tipte şetten gelgen kazaktın balası tavasıp taspasıp janın şüperekke tüyüp osı kıtmet jäne kılmıska üröyge tolu joldu basıp Amerika'ga kaşar mıydı, bosar mıydı? Keşe Kızıl Kıtay menen ulçul Kıtay'dın hükümeti kurganda kazak kibet asıp taklamakar şölüm kesip Kaşmir, Hindistan, Pakistan bar, Türkiye'den bar bärin jan sawgalagan jok ba? Sonunda köşken kazaktın 10% gana aman esen jetipti deydi. Sol Tibet astan kazak bugün Germania, Fransa katarlı Avrupa elderinde kazaktın negizgi karasın toltırıp otur. Al bugünkü kazak endi Amerika'ga bosundu bastadı. Bul köş Aktaban şuburundu Altagöl Sulaman'ın Nazarbayev Tokayev zamanındagı ülkesi. Misal, bizdin özümüz Nazarbayev pen Tokayev'tan tepki görüp, jan sawgalaw üçin kaçtık. Kazakstan'da türmenin dämin gördük. Bir emes üç kılmıstı kozgaldı.
Міне сондай қылмыстық істің бірі Тілек Ниязбековтың мойнында да тұр. Бүгінгі біздің сұхбатымыздың негізгі тақырыбы осы Америкаға босу жолындағы таңғажайып хикмет кешірмелер және осы таңғажайып хикмет кешірмелердің ар жағындағы қазақ бірін-бірі алдаған біреудің өмірінен тіпті оның кәмелет жасына толмаған бала шағасының өмірінен ақша жасап отырған арсыз алаяқтар туралы болмақ. Бұл біздің YouTube арнамызда осыған дейін екінші мәрте көтерілген тақырып. Одан ілгері атақты қытайшыл, атақты бәлеқор жалақор, Ұларбек Дәлейұлы Байтайлақ деген сұмырайдың туған інісінің Америкада өстіп алаяқтықпен айналысып, Талдықорғанда жасайтын, құрылыста қара жұмыс істеп жан бағып жүрген жігіттің 8800 доллар нақ ақшасын алдағанын, одан басқа да ұсақ түйек ақшасымен қосқанда оның жалпы 10 мың доллар ақшасын алдап алғандығын жариялаған болатынбыз. Ұларбек Дәлейұлы атақты арызқой, Серікжан Білләшұлын сотқа арыз беріп соттатқан және сотта куәгер болған атақты жалақор сұмырайлардың біреуісі. Сонымен қатар Серік Мұратқан, Қойшыбек Мүбәрәк, Мұхтар Шахан қатарлар, Ерзат Меллат Кәрібай, Айбат Меллат Кәрібай деген жалақорлар сотта куәгер болған. Енді осы сол куәгердің біреуісінің туған інісі Жәнет Дәлей дегенде Америкаға адам тасып, алаяқтықпен ақшасын алып, 10 мың долларға жуық ақшасын алып алғанымен қоймай, ақ болды, көк болды, мен оны Бразилияға төлеп қойдым, Коста-Рикаға төлеп қойдым, мен деген спортсмендермен айналысам, мен Америкада рекіппін деп қорқытып, анау Талдықорғанда ауылдың түбінде жатып, Америкаға барып, Байден сияқты шалқып өмір сүрем деп отырған аңқау қазақтың жігітін алдап соққан. Енді осындай алаяқтық тыйыла ма? Қазір қазақ қоғамында екінің бірі егіздің сыңары Америкаға безбекші екен. Соңғы кезде біздің қоғамдық байқауларымыз осыны көрсетеді. Әттең ұшарға ұшақтың билетіне ақша тапса, тауасып таспасып, не бір машақатты көргеніне қарамастан жетсем, кетсем деп отырған ел бар. Оның бәріне де Назарбаев Тоқаев жүйесінің зұлымдығынан, жастардың жұмыссыздығынан, оқимын деген жастар оқи алмағандығынан, қоғамда әділет болмауынан. Енді бүгінгі сұхбатымызға тіке көшейік. Сол жағымызда Тілек Ниязбековұлы. Алдыңғы жолы баршаларыңызға Америкаға жету барысын тәптіштеп түсіндірген жігіт. Оң жағымызда Нұрлатан Нұрғалиұлы. Бұл жігітте осы алаяққа ақшасын әбден беріп, ең соңында өзі орта жолда қалып, арып ашып Америкаға жеткен қазақтың бірі. Ендіше бүгінгі сұхбатымыздың кіріспесі бізден негізгі әңгімесі осы екі азаматтан. Темір етіктері кебендей, темір таяқтары кебендей, темір етіктері теңгедей болғанша тентіреп жүріп, ары башып, таласып, тас басып, жеткен бұл азаматтардың өз бастарынан өткен шынайы оқиғасы сізге ой салады деп білеміз. Удан ащы болса да шындықты айттық. Тыңдарсыздар. Ал ендеше Тілек Ниязбековұлы. Көпшілікпен амандасыңыз, әңгімеңізді жалғаңыз. Ары қарай Нұрлатан жалғастырып. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Армысыздар. Енді осының алдындағы сұхбаттарда Алматыдан шығу барысын, осы Америкаға жету жол азабын, жолда көрген небір қиындықтарды өздеріңізбен бөліскенмін. Естінен кісілер болса, осы алдыңғы каналдарда, алдыңғы сұхбаттарда болған сөзден қайта тыңдамасаңыздар болады. Өйткені оның өзі бір 2 сағатқа созылған, енді оны қайталап отыру енді біраз уақыттарыңызды алып қояды. Бұл жерде негізгі бүгінгі сұхбатқа шығып отырғандарымыз. Осы барыста бізді бір алаяқтың алдағаны туралы, ол азаматтың өзінің жақын жолдас болған азаматтардың бір екенін, оның аты жөнінде атамай, оның абыройына тиіспей. Енді осы жерге келгеннен кейін мені білді, көрді, қалайда келеді, жолығады, жөнін айтады, сөйтіп басшылығыса бөлім ішінде қолсында сынса жең ішінде бітісеміз. Адамдан арзан аттамайын деп деген оймен осы сұхбатта біз
Eşkaşan ol adamın atın bir de bir jede atamağın edim. Yani ol azamattın atı Erlan Bek Mırza degen azamat. Ol azamat endi qalay desek bolatına kasımızda oturgan Nurlu Otan Nurgalıyılı bizdin sol özümüzdün joldasımız sonun balası. Мен өзі екі баламен келдім. Үшінші бала осы жігіт болды. Осы жігітті маған аманаттап берген. Төртеміз бірге шықтық. Төрт адам болдық. Сонда төртінші адам қайтты екен деп бір комментарийлер алдыңғы сұхбаттың соңында солай жазылған көріп қалғаным бар. Міне Аллаға шүкір төртінші азаматымызды аман есен. Бізден бір екі күн кейін кеше келді, үлгіді. Бірақ та сол барыста бұл азаматты бізден бөліп, менің үлкен ұлымды менен бөліп, бөлшектеп өзінің қандай да бір арамдығына баспақшы болған осы Ерлан Бек мырзаның біраз қитырқылығын сіздерге айтқымыз келеді және ол азаматтың ертеңінде тағы да қандай да бір азаматтарды сенің телефоныңды шығарып қойсаң осы азаматқа алданып арналып қалмауға және де осының сондай бір қолық қақпанына ілініп қалмаса екен деген мақсатта бұл азаматты жәлелдеуге тура келді. Жалпы қалай болмасын, бұл азамат, міне көрсеңіздер. Жақындат экранға. Міне, Ерлан Бек мырза деген азамат. Өзі 1987 жылғы азамат, Қытай елінен көшіп келген. Кезінде Сайрамы сауытты оқиғасында атсалысып жүгіріскен атажұрттың басқасында болған азаматтардың бірі өзінің әйелі Қытайда қалған жаңылыспасам қазір алтыға келіп қалды бір қызы бар Қытайда қалды. Негізі атажұртқа келгенде сол Қытай жақпен алысып сол әйелі мен қызын алдырмақ болған мақсатта келді. Мақсат солай. Атажұртқа келгенде бізге сол шағымданып келді, сосын көмектесіп жүгірісіп келді. Енді бұл жерде екі бастан бір нәрсе анық. Бұл жерде біз ол жігіттің алаяқтығын біле отыра алдыңғы жолы әшкерелемедік. Мақсат тәубесіне келе ма, сосын ары қарай қоя ма, сосын тәубесіне кеп кешірім сұрап ең соңында сонымен болды, бітті деп, сонымен тыныштала ма деп ойлағанбыз. Немесе кешірім сұрап, біздің де тікелей біріміз үзіліп қалдық. Онда біз міне офлайн видеомызға тіке қарап, осы сұхбатымызды жалғастыра берейік. Ендеше офлайн сұхбатымыздағы біздің сұхбатымызға назар аударыңыздар. Бұл жерде біз ол жігітті өз қателігін мойындап, кешірім сұрап алдымызға келеді деп ойладық. Сондықтан алдыңғы сұхбатты әшкерелемедік. Бірақ енді ақшаға әбден құныққан адам біздің кеңдігімізді, біздің кешірімшілдігімізді ол түсінген жоқ. Өзінің арамдығына басты. Сосын біз енді шарасыздан оны әшкерелеуге көштік. Ол біз ол жігітті әшкерелемедік. Негізі біз барынша адами қасиеттен аттағамыз жоқ, ардан аттағамыз жоқ. Ол жігітті өзін өзі әшкерледі. Осы таңда мені бір сапшенеге түсті, соны қарасам сол Ерлан Бек мырзаның Ержан Тұрғынбай мен өткізген сұхбатында жаңағы осы тақырып туралы сөз болды. Яғни ол жерде ортада ешқандай бір кінәсі жоқ. Өзіңізді мысалы Сержан Бінашын қаралау даттан мақсатында жүріп жатыр. Жарайды, ол жерде Сержанның қандай кінәсі бар? Бізді Қазақстаннан және мына Американың шекарасы көрші Мексикаға дейін, Мексиканың ішіне дейін 15 күнде жеткізем деген арас. Ал Мексикаға келіп алсаңыз, бері қарай өту қиын емес. Ол жерде және өзінің белгілі төлемдері бар. Сонымен жалпы 8 мың доллармен Америкаға жететін осындай есептерді көрсетті, осындай ақылдарды айтқан. Біз сол жігіттің, сол азаматтың кеңесі бойынша, ол жігіттің сұранысы бойынша ең алдымен кісі басы 3,5 мың доллардан төлейсіңдер деді. Сосын біз мен екі баламмен өзіме 11,5 мың доллар, сосын мына жігіт төледі 3,5 мың доллар. Сонда қанша болды? 15 мың доллар. 15 мың доллар нақ болды, қолына бердік. Ал
15 000 dolar dalgandan kiyin, ol jigittin telefonunda da tur, azır tıngdatuğa da bolat. Özünün audiosunda, men bul 3.5 000 dolar men sendirdi sol Meksika'a deyin jetizim. Yani, tuda avratına biletlerim buladı, sonu alıp oturamın. Jolda gelsinse buladı, onu brondop oturamın. Onu sendir, jolun bilmeysindir. Men özüm kürsete yüretip oturam, osu jağdayda da. Onun üstüne sendir, жолун билмегенин жолдо көп айланып басында артык чыгым болот деген сөздөр айтты. Жарайт деди, кени жолдосуңуз издеп сени жүргөсөн алдын ала акчасын төлөп койдук. Сөйтүп жаңагы өткөндө сүхбатта айткандай Дубайга келдик, 15 күн жаттык Дубайда деп жаңагы күнү 200-250 доллардан жоготканда өздөрүңүз санай бериңиздер. Бул жерде канча акча жоготтук мисалы? 4 адам жатып. Канча күн жаттыңдар? 15 күн жаттык. Дубай. Дубайда. 15 күндө Америкага жеткизетин адам. Дубайда 15 күн устады. Иә. 15 күндө Америкага жеткизетин адам Дубайда өзүндө 15 күн устады. Сосын ошол жерде өзөк биледик. Эй, сен 15 күндө Америкага жетсең деп эмне осындай болуп калды ойлойсуң? Эй, таке осындай жагдай болуп калат эле. Энди жолдун жагдайы эле осындай деди. Оган да келдик мен. Оган да адам тұрғыдан түсүнүктөн карадык. Түсүнүк атасыздык. Жарайт дедик. Энди биздин жерде кетип жаткан 4-5 000 доллар чыгым ол энди артык чыгым болот го жерде. Оган да ризик жаткан жок. Сөйтүп, ол жерде ол мен бул жигиттин кандай да бир алдап кететин кусап, сол кезде баштап сезингенден кийин туура сол Дубайдагы кезде сөзүмдү Нуротанын телефонунда туруп, мен ол жигитке сүйлөшүп, туу баштагы сөзүн кайталаттым. Видео менен сүйлөштүк. Эрнат, сен мага осулай айттың. Мен осулай дедим. Саған осында ақша салдым, ұрас па? Арас. Мен саған қанша ақша салдым? Өз аузында осында өзімде ақша салдым деген ақшасы бар. Болды. Енді біз қанша уақытта жетеміз? Құдай қаласа, енді мен енді бұдан кейін жерде тоқтатпаймын деді. Жақсы, келістік. Сөйтіп сендер бір жолда ұшуға қиын болып тұр. Ең бірінші Нұрлы Отан мен Мерей үшін деді. Жарайды, оған да мақұл дедік. Бөліп бөліп ұшырсаң да ұшыр, әйтеуір жолыңды сен білесің, бәрін саған мұраттар, қажетіңді айтып отырасың деп. Сосын Нұрлы Отанды ұшыратын болды. Нұрлы Отанды сөйді Дубай арқылы Сан Паулоға ұшырамыз деді. Жолда бір пересадка болады деді. Оның билеттерінің бәрі анық көрсетілуі жоқ. Бұл Нұрлы Отанды бәрін шығарып салған Дубай аэропортына бардық. Дәл қайсы күн есіңде жоқ, есіңде ма? 11-ші айдың 18-і. Иә. Таңғы сағат 5. Міне, иә. Біз таңғы сағат 5-те ұшатын кезде біз түнде сағат 2-3-те сөйді болдық деген. Сөйді болдық. Жүрдік, жаңа бұл Ерлан Бекмырзаның Зарина деген қарындасы бар сөйді. Балдызы. Иә, балдызы бар. Сосын, фамилиясы Жарқынбекова. Жарқынбекова. Зарина Жарқынбекова. Қазақстан азаматы. Азаматы. Иә. Сосын жаңағы мына жерде бұның тағы бір қарындасы бар, қазір мен айтамын. Бүрлен Бекмырза деген қарындасы бар. Ол Алматыда ұзынағашта тұрады. Ұзынағашта Ерланның үйі болған, соның басына отырып берген. Себебі Алматыда жүргенде қайтадан шегіп кеттім ғой, айтыңыздар. Алматыда жүргенде бұл біраз жігіттерді алдап, содан қашып, содан Дубайға кеткен екен. Біраз жігіттерден оны білмейсің ғой өзі. Ол кезде білмеймін, кейіннен естідім. Кейіннен ол жігіттер сен Ерланмен жүріп едің, бізге соны тауып бер деп, мен білмеймін дедім. Сөйтсем біреуден 35 миллион, енді біреуден 25 миллион, тағы біреуден сондай әйтеуір 100 миллионның үстінде ақшасын алдап кеткен жігіт екен. Содан Дубайға қашып қайта алмай жүрген екен. Енді содан кейін барып алаяқ болып кетті ма білмеймін. Жаңағы бірден Бекмырзаға аудартады ақшасын. Ешқашан өзінің карточкасын салдырған емес. Сосын басына аудартады. Жаңағы Зарина Жарқынбековаға. Себебі менде кәсіп жоқ дейді, бар айтқан сылтау жарайды дейміз. Әй, мынау бірден деген кім деп мен қайтадан сұраймын аудиодардың бәрін жазып қою үшін. Бірден деген менің қарындасым Алматыда ұзынағашта тұрады, күйеу балам барып алып кетеді болмаса аударып жібересің деп сөйтіп айтады. Алматыда ақшасы соған аударамын. Ал Зарина менің туған балдызым деп өзінің айтқан аудиолардың бәрін сақтап отырмын, өйткені қандай да дәлел керек. Сонымен несіне де Нұрлы Отанды жаңағы жерде самолетқа апарып ұшырамыз десек, Нұрлы Отан
Anladın mı? Ütenmeye kaldı. Denge stresi yarışı ikinciydi, ütenmeye kaldı. Dökçülüydü. Onlar bilip de diyelim yok. Yeni desteği uyguluk. Bulayı tıkırlar, bulayı tıkırlar, cürüyoruz. Sosun bulduk, kaldı. Kalkmıyordu. Bak, sabah ettim, şu anki vakti kalkmıyordu. Barretten rajin ne olursa bu zeyim mi? Nesin diyor. O gözdeki Peresatkı Dubai, Dubai'dan Kayer'a, Kayer'dan Barcelona'a, Barcelona'dan Bogota uçatıp alalım. En birinci ne güzel bilet. O biletti bana civerdi. Dubai'dan aeroportuna bilet kıyıp alatın yerge vargan gezdi. Ben biletimde PDF formatına çıkarmadım. O nakti strip kodu, QR kodu var biletimiz. PDF kodu üzerine. Bronda alan bir biletti. Ben pasportumla sol bileti aparıp verdim. Kozettiğim gezdi. Ben pasportumda postoy pasport. Schengen vizası aydım. Üçkörü ben bir emes, iki memleketke transit yasayım. Onun biri Europa'a, Barcelona odasına. Kayer'da transit yasa olup, Kayer'den aeroportunda biz vizalımızda olup, Kazakistan pasportta. Sözcükte Zarina Baldızı var et. Baldızı sel ağızınca bilet. Benim de ağızınca jetin kreme gelmeyince, sonra Baldızı şakırtılıp, sözcükte söylesin. Жарек мен саған Кайрға дейін билетті берем, бірақ Кайрды сен арқарай шырмайды. Жарек жақсы деді, сонымен Ерлан ағамен сөзі сөйлесіп тұрғанбыз. Ол кезде Ерлан ағам емес, Ереке деймін, оның енді бір енді пірдей көреміз. Сол жерден билет қиылды, сөйтіп енді ұшақтың ұшуына бір енді 15-20 минут қалғанға дейін дауласып жүрген енді билетті әрең алдық. Билет қолға тиді, тілек аға екі ұлы Dubai'da kaldı. Ben Dubai'dan Kayer'a 4 saat uçup geldim, 4 saat 10 minutta Kayer'a geldim. Arkadaşım ben uçakta bilet yok. Yani Erlan aydı, sen transitlik zonadan çıkma, transitlik zonadan çıkma, sen arkadaşım uçakta oturatın yerde sana bilet kıyıp beredi dedi. Kolunda PDF gündüğü kağazı görsettim. Jaksı dedim de aeroporta konduk, transitlik aymak ben jürüp, Üçüncü etajda otel керек болды. Үшінші этажда мен шығармай болды. Неге мені шығармайсың деген кезде сенде билетің жоқ деді. Ал енді билет алдың кезде астына түсіп $25 виза шартты алып, сен виза ары қарай транзит жасайтын билетіңді сатып алып кел деді. Сол аэропортта 4 сағат менде уақыт болды. $25 төлеп, визамды шарттап астына түсіп Birinci termin aldım. Египет визасын. Египет визасын. Турист визасын. Sonra aldım da үлкен терминал екен, терминалдың ішіне кіріп, Каир Барселонаға сол сататын не бар екен, Египет Air компаниясына соған барып едім, саған билет бермейміз деді. Неге бермейсің дегенде сұрасам, сенде Барселонаға барасың, Барселонаға сен транзит жасайтын сенің Шенген визаң жоқ деді. Содан мен бір емес, бірнеше рет ол жерде билет сататын төп кассир адам отырып, бесеуіне кезек-кезек барып, бесеуі де бермей қойды. Ақыры $1,500 алған Дубай Богота билеті күйіп кетті. $1,500. Ол мүмкін ол билет алынбағанда өтірік билет шығар. Саған фотошоппен жасап жіберген шығар. Мүмкін. Себебі ол сонда сен ұшыратын адам сонда саған Барселонаға бару үшін Шенген визасы керек екендігін ол білмей, ол осының бәріне жауап берді. Соны жауап берді. Ол кісі айтты, ол транзит жасайтын жерде Шенген визасын сұрамайды деді. Шенген визасын сұрамайды, сен жерде қалмайсың, сен ары ұшып кетесің деді. Негізі алдында болсын, артында болсын билеттердің бәрінде мынада чит-код болады. Onda Photoshop önce saçmalıyor. Çift kodu şart etkisizler. Sonra önce de sizin afiyonun şart bilgisi var. Ya bu nasıl olsa çift kodu yok. Uçakta aparatlar da var. Gözünüz var. Çaybağa sana stiyettir. Sonra bu olan. Al Nacik'te onda yok. Yani screenshot olması yaptı. Kağaz PDF'in. PDF'in şart olan. Sonra Kayar'a deyin bilet alalım. Arba'ya bilet alalım. Bakın bol duru. Gözünüz var. Kayar'ın bileti var. Kayar'ın bileti. Neyse Tilek. Osa Ерланға өстіп сеніп, нетеміз дегендерінде тұл бастап ең қарсы болып еді. Осы жігіткен сақтаныңдаршы, бұл жігіттің жаңа осындай әңгімелерімен ести бастадым.
Осы жігітке сенбеңдерші. Мына жолдың өзі қауіпті деп тұл баста мен қосылған жоқпын ғой. Айттыңыз. Бірақ енді ол кезде айттыңдар, жолдас қой енді, өмір мен өлім ортасында сата қоймас дедіңдер. Мен айттым ғой сізге, бұл жігітке жаңағы Қазақстанда тыныш үшін мен Дубайға барып, Дубайда да біреулерді қаржылық алдан көздікпен жасап сөйледі. Дубайда болған қуғын түсіп, бұл қашып Америкаға келгенде енді сізде келді қалайда. Сіз үшін болса да мен сатпайды дедім ғой. Сіз үшін болса да мен солай сендім ғой. Бұл өз басына күн түсіп барды. Америкаға жаңа саяси постын мәртебесін алу үшін қалайда Секеннен жәрдем сұрайды. Өйткені тура сол кезде Секеннің қасына келіп бір Секен екеуміз Америкадамыз деп бізге бір сәлем жолдаған видеосы бар қысқаша. Яғни бұл жерде ол Серікжанның қасында жүрген, жүрмін деген әңгімені бір өзіне бір сенімді қып көрсету. Сенімді қып образды көрсету үшін оны жаңағы мен өзім соншалықты сенгенде ол менден басқа қарапайым халықты қаншасын алдады. Мен сезіммен біргемін, осындай тірлік істеп жатырмын десе, біраз ел сенеді. Біраз ел сенеді. Иә. Бірақ мен туып бастасам осы Ерланменен жұмыс жасауды қой. Бұл жігітке сенім білдіруге болмайды. Оның үстіне бұл жол қауіпті жол деген сөзімді айтты. Ал енді жалпы кім Нұрлатан. Сөйтіп сен Египетте Каирде қалып қойдың. Египетте Каирде қалдым аэропортында. Қанша уақыт? 26 сағат. 26 сағат ұйықтаған жоқпын сол аэропортта. Сол аэропортта транзиттік зонасында тұрсың. Транзиттік зонада шығатын жер біреу ғана. Билет сатып алып, ұшаққа отырып шығып кетесің. Бол, артқа шыға алмайсың. Сол жерде енді Тілегаға звондадым, әкеме хабарласып жатырмын, Ерланға звондаймын, ол енді сағаттар ғана жауап береді. WhatsApp-қа жазасың, сигналға жазасың, 15-20 минуттан кейін жауап береді. Содан кейін маған Каир Стамбул, Стамбул Боготаның билетін жіберді. Ол да Каспийден PDF күйінде келді. Ол кезде сізден қайта ақша алған шығар. Содан кейін жіберді. Содан кейін сұрады. Ал билетті алғасын. Иә, билетті алғасын. Оған қанша алды? Оған маған 1 000 000 теңге жіберді. 1 000 000 теңге бар ма? Мен ол кезде қалтамда 1 000 000 теңге бар болатын. Енді мен ол жерде біраз көп елді көрмегеннен кейін ондай ситуацияда болмағаннан кейін біраз сасқалақтағаным бар. Және Каирде сен бұл жерде бір психологиялық ойын тұр. Сені бір жерге іліп қояды. Іліп қояды, іліп қояды. Не ар емес. Не ар емес, не білем емес. Өзің қауіптісің, жақенде тұрсың. Жаңағы өңкей әкірем деген арақтан еш жерде. Не ағысынша түсінбейді. Ағысынша толық түсінбейсің. Сосын бұл алады да сен сауат енді. Кәдімгі сен оның былайша айтқан кезінде енді сауатың сиырына айналып қаласың. Сосын миллион сұрады, миллион бердің. Миллионды Каспийден аудардың. Аударып бердің. Өзінікіне жоқ. Сол Зарина аудардың. Зарина Жарқынбекова. Қазақстан азаматы. Қазақстан азаматы Дубайда тұрады. Дубайда тұрады. Таразының қызы. Ал бұл балдызы болғанда әйелінің туған сіңлісі ме? Жоқ, бұл Қазақстаннан тағы бір әйелі бар ғой. Қазақстанда екінші әйелі бар. Алматыда тағы да баласы бар. Сол жерде 3 жастағы баласы. Жоқ, ана тастап кетті. Жаңағы Жарқынбекова Зарина. Ол осы сол Қазақстаннан алған әйелінің сіңлісі. Сіңлісі, иә. Айгерім Жарқынбекованың сіңлісі. Әйгерім Жарқынбек. Әйгерім осы Ерланбек мырзаның әйелі, қазір әйелі. А, бірақ ол құжат бойынша Жарқынбекова емес қой деймін. Ол Әйгерім Бекмырза деп ана үйленгенде фамилиясын ауыстырды. Ауыстырды. Мына енді мына орыстан жұққан дәстүр үйленген кезде той жасаған кезде фамилиясын күйеуінің фамилиясына не әйелінің фамилиясына ауыстырып алатын. Яғни бұл әсілді аты Әйгерім Жарқынбекова, кейін қазір Әйгерім Бекмырза болып алды. Солай болды. Енді жалпы қазақта өйтіп фамилия ауыстырмаймыз ғой. Шариғатта да фамилия ат ауыстырмайды. Бағып алған баланы да өз әкесінің атымен тегімен атайсың деген. Ал соны мен миллионды лақтырдым. Миллионды лақтырдым. Билет келді. Каир Стамбул, Стамбул, Богота, Колумбия мемлекетіне. Дубайдан Каирға, Каирдан қайтадан Стамбулға. Сонда не айырма болды? Бір арабтың елінен екінші арабтың елін, одан түріктің еліне келді. Содан Стамбулдан Багота. Енді қызығын қараңыз. Танзарықтың өлімінде айтқанда бұл жердің енді келдік қызығына деген сияқты. Ол билетті алдым,
Turkish Airlines'ın kampanyasına var. Mağan buna bileti çıkartıp veririz. Ben şukalı turmu, kolumda çemadanım var. Avratına bilet su gözü geldi. Konağı Brondogan bu kıyıktan geldi. Sonra olaydı. Men seni İstanbul'a deyin jiberem. İstanbul'a deyin bilet var. Mesela bir alım. Bırak İstanbul'dan Bagota'a baratın biletti. Мен сізге бермеймін. Сен саладыға? Жоқ. Багота, бірінші мен Багота. Бразилия. Багота мен? Багота, Багота. Колумбия мен. Колумбия. Неге жібермейсің? Мен Қазақстан паспорты Колумбияға 90 күн визасыз. Мен брондаған билетім, менің брондаған қонақ үйім, мына обратный билет көрсетсем. Жоқ, кешірім сұраймын, бере алмаймын. Өзі араб сөйлейді, тағы ағылшыншасы, акцентпен бұрқырап сөйлейді. Одан кейін ол билет те кетті. Ол да кетті. Ол да кетті. Содан кейін ереке мынау мені шырмай қойды деді. Жақсы жарайды, сен бір 6 сағат тағы күте тұр. Сен тағы басқа мемлекет арқылы оңтүстік Америкаға барасың. Жақсы жарайды дедім де, мен транзит зонада қалып қалдым. Әлі қайырдасың? Әлі Каирдің аэропортындамын. Не Каирдің транзит зонасында бір ыстық тамақ ішетін жер жоқ, бір ыстық ішетін кофе жоқ. Жаңа миллион теңгені аударып жібергенсің. Миллион теңгені аударып жібергенсің. Содан 6 сағаттан кейін, 6 сағаттың алды, 2 сағаттың алды билет жіберді. Каир, Париж, Париж, тағы Богота. Ол, мен терминал 2-де кіргенмін, ол терминал 1-де. Air France-тың компаниясы терминал 1-де. Оған шығу үшін мен бағана транзит зонадан шығуым керек. Шығатын жер жоқ. Кіретін жерім біреу, шығатын жерім біреу. Кіретін жерім бүкіл чемодан тексеріп аркадан өткізесің. Содан ана жерде бір чемодандарға қарайтын бастық сұрайтын бір арабтар бар екен. Google Translate-ке араб ағылшынша айтсам түсінді. Сол Google Translate-ке арабша аударып, мені мына жерде шығарып жіберді. $20 былай көрсетті. Ол кеттік деді де, ана жақтан шуап кіріп жатқан қалың адамды тоқтатты, мен шығарып жіберді. $20. Сізді жаң керек. Содан мен екінші терминалдан шығып, бірінші терминалға бардым. Ол жерден де аркадан өттім. Содан қолыма сол PDF күйді. Тағы да PDF күйінде билет жіберді. Содан мен Францияға барам. Франциядан транзиттік зонада бір жарым сағат боламын. Бір жарым сағаттан кейін әрі Боготаға ұшамын. Маған осы билетін беріңіз деді. Ол мен тағы жанымда бір нигериялық азамат бар еді. Ол екеуміздің паспортымызды алып алды да, екеуміз былай тұрыңдар, мен қазір келемін деп. Ол кісі ары қарай Air France-тың офисінде бар, аэропорттың ішіндегі. Соны қарады да, бір 15-20 минуттай тұрып қалды. Енді регистрация жабылғанда 10 минут қалды. Ол кісі келді де, қолымызға бір парақ қағаз берді, no flying. Не? Сендер сұрауын кешіріңдер. Билеттерін қайтар алмайды деді. Бітті. Содан қолымызға бір парақ қағаз берді, тасын қолымызға ұстатты, аркадан тағы шыға берді. Содан ерекең енді мен ана екі билет күйді. Екі билет күйді. Біріншісінен үшінші билет күйді. Енді мен ана жерде енді орысша айтқан кезде шоковый состояние. Не ар емес, не бер емес. Содан кейін ерекеңе тағы хабарластым, мен тағы ұшына қойдым. Жәнір отын сен сабыр қылым, мен тағы да көргеннен кейін барлығын көріп тастау керек деді. Қалай, қандай нұсқа бар, соның барлығын көреміз деді. Үш билетіңді күйдірді. Үш билетті күйдірді. Ол енді өзінің айтысында ол толық алынбаған, тек қана брондалған билет. Деп өзі сөйтеді. Да, сөйтіп айтады. Бірақ ақшалады. Содан кейін аэропорттың сыртына шыққаннан кейін күн жылы, сол мен біраз тамақ ішіп демалып, аэропортта бір 15-20 минут көзімді деген заттарым бар, енді қалып кетуге болмайды, тағы да сергек болу керек. Тағы да сол билет жіберді. Каир Стамбул, Стамбул Бразилияның қаласы Сан-Паулу. Тағы да сол екінші терминалға кірдім, аркадан өттім. Тап сол Turkish Airlines-тің бағана бірінші Стамбулға сұрмай қойған араб жігітке барып түсіп отырды.
Şimdi ben de duğamda tırttım. Apray tağımda arka. Tüsteyek toymuş. Bana tüsteye sıkıyordum. Ayrıca sıkıyordum. Şimdi tırıp bana durdum. Kezik kayıtmaz olarak kocuktum. Bu PDF bilim tarihini kursettim. Pasta vereyim. Konağıydı kursettim. Avratını biletti kursettim. Oturakta. Bastık nazımda. Kayıttan bana var. Sen bana kalınmıyor. Uşkala duruyordum. Sen neye kayıttan reisin kavuştur özgürlüğü? Sendir bana ben uçurmaya koydum da. Ben uçakta turist olup bana dedim. Alda uğrak kocuktum. Bizim negizgi maksatımda ne uğrak kocuktum. Ben Kolumbiya'da da dostlarım var, Brazilya'da da dostlarım var. Ben sonra sayakatlar, ketip bir ajatırım. Rio de Janeiro'nı görüyorum, São Paulo'nı görüyorum. Mıhut Cağalı'lar, Keremet Memleket diye ben sözlerde biraz... Daha da sonra 15-20 minutta daha sözlerde davlasıp yürüp... Kayır, İstanbul, İstanbul, São Paulo'nın biletini alalım. Törtüncü bilet. Törtüncü bilet. Sonra alıp, registrasyadan ödüp, tamojundan ödüp, tambamda bastırıp... Türkiye'ye uçup, Türkiye'nin aeroportundan, Türkiye'nin Atatürk hakkında Halkaralı aeroportundan transit zonasına çıkmayıp transit zonadan özünden gate nömründe tavuk Türkiye'den, Türkiye'nin İstanbul kalasından São Paulo'ya tikeli uçak oturdum. 12 saat 30 minit uçtuk. Ama resim São Paulo'ya ben geldim, tamojundan ötüp tamamdı bastırıp, bana konağıyı buralık boydum, konağıyı varıp çattım. Brezilya'nın özünü bırak da çattım. São Paulo'ya, Türkiye'de kaçça vakit buldun? Türkiye'de transit zonada 5,5 saat. 5,5 saat buldum. İstanbul'dan São Paulo'ya kaçça vakit düştüm? 12 saat 30 minit. 12 saat 30 minit. Söyledim, ama desem Brazilya'ya gittim. Uf, uf. Oltüstük Amerika kurluğuna. Oltüstük Amerika kurluğuna. Astık kıl, bulgal. Olca bir gittim, yendi bulca. Törtüncü belettim. Törtüncü. Al oğanda deyin, kaç akşa verip kaldım? Oğan deyin, akim 3 milyon tenge aldırgan, men 1 milyon tenge aeroporttan aldım, 4 milyon tenge aldım. Sol gözden onu kaldasam. Onun aldığı Tuvas'tan 3,5 milyon dolardan bölük. Olan sol aytu inde kalp etti sol. Olsa 3,5 milyon dolardan sırtında 4 milyon tenge. 4 milyon tenge kaçça dolar oladı? 8 milyon dolar. 8 milyon dolar. Sonda 8 milyon üstünde o. 8 milyon üstünde. 11-12 milyon dolar ketip koydu Brezilya'ya jetkençe. Al sosun Brezilya'da kaçça jetti? Brezilya'da... Brezilya'ya bir amelisin kev aldım oğan diyeyim. Brazilya'da жатты, бул жерде бизди күттү. Мен да айт, айланып кайтып кызга келдим. Сосын Нурлотанга жетип алмыз керек. Нурлотанга баргандан кийин аргай сүйтүп козголтамыз. Жарайт деди. Бул жерде Бразилияга барып бир жети жатты, биз жана Дубайда жалгасып жатканда жатып сол жана 15 күн жаттык дедим го жалпысы. Балашаны. Ол жерде Дубайда чыга керек менин бир мазам далганы. Üzüldüm konağı brondol kızı iken. Yani kvartira brondol. Oğan malık türü dekesi de. Onu biz dürüst düşünmedik. Ben malıkın türü almadık. Ben çok sücüdüm bizim bankamat kartamız bulundu olsun. Sonra yoldu ve türü almadan da icat edildi. Sonra biz Yerlan'a türü etip oturduk. Yerlan enerjiden aldık konağı. Kvartira minciden aldık. Cepsin, minciden aldık. 80'in. Sosun, bunu da bir gün yatan biz. Yerden ana, anajiden alıp koydum, son burasında dedi. Yerden bir anajiden alıp koydum, sözü çatı yapıp, tavuzun yaptıysak. Yok, olay emez, Dubai de olay. Biz de sütü yüzeyemiz dedi. O da yüzü, kanla sınıf kılgan ben de, cırt duması küsü bilmiyim ben de. Son, bunu yerden de anajiye gitgençe, 30 yıl kum tengeye taksi getiriyorsun da. O, çocuğun ıstık, soğum var, anajiye barası çatası. Şimdi yaksın da. Ол чыгым бир басқа үйүдө жанага мен өз бир семьямен 5-6 мыңдан жанага чыгым басатта чыгымды ол кетти. Ол энди мен үчүн сеткен жоқсо ол өзү үчүн сеттирсе ол тек кетип сетти. Жарык дедик. Оган да ризамыз да өзүм үчүн сеттим. Өзүм жат экен берип 15 күн кадап кеген деп сетти. Я оган да кынанам бак жарык дедик. Тура сол Дубайда Нуротан ушатынын алдында бизге сендерге жолдо виза керек болот деди. İspanya'nın Singapur'dan ya Singapur'dan vizesi gerek bulundu dedi. Singapur'dan vizesi ne gizli? Çurtlar 120 dolar kaçasak çatır deyip biz yestigemiz. Online.
Ya onlayın bolsun, kalay bolsun, 120-160 dolara jasap jatatıp, özde sütüp aytadın da. Bilmem, bul jigit bizge 200, bir adam basında 242 dolardan men senderge viza jatatam. Son man dere orda dedi. Ya Dubai'den çıkan da, Nurlatan ketmey tur. Sosun adam basında 242 dolardan sözden audardım. Sütüp audardım da oyuma kişkene kütük kettim. Sözde Nurlatan ketmey tur, jaraydı barlık bastan akır, jaraydı Nurlatan da sözden. Ortada bulan emmelerde yeterli mi? Nurlatan'ın herkesin aldığı yaptırılmayı diken siyahtı. Cenk'e bir videoya yazıp ben özüm sattık mıydık o? Sosun Nurlatan mesk ettim. Nurlatan, bunun aydın boyunca biz ana o Almat'tan çıkanda olsun da akşam ben biz ana o Meksika'nın çevresine de cekçedim bulan. Artık bilet şimdi bayar olsun da ben özüm cevap verim diken. Adayında şişirdim götürmeydi o. Dip sözüm. Yeni sinen akşam sonrasında payqap berdi süktüm. Süsüm bunu bir jüde bölme kötüden maksat bir birden akit karmakarlarına alıp sorma gel. Sosun beni akit dedi. Yeni sinen ülkenliğinde akitim deydi. Bölü, dört bölü. Ya, bölme akşam. Al canı ülkenliğinde akit. Al ülkenliğe alayın sürasın. Çarja, çarja, kayır. Kayırdan var. İstanbul. İstanbul. Çok İstanbul emez. Oğlan da sonra İstanbul'da gözetmeyiz, cengen son. Mınacaktan Kolombiya'dan sonra salın akşam oldu. Meyle kalay basa da uçur duyduk. Cerek'te. O kez sol, benim balamda cengen bir sınırısı var. Baldızı var. Yani baldızı var. Sosun benim balamda benim şansı ette bardık. Çarşamba'nın aeroportuna vardı. Sözde cengen Çarşamba'nın aeroportuna şimdi cengen bir ama pasaportun kontrol bölümü ne diyeyim şimdi Kazakça sol pasaport kedendik bakılalım. Ya kedendik bakılalım ötürtün için yani bilet biletince tura sözcüğü oranda ben özüm şimdi bulam yok. Yani ana balamdan ağızçılı şamalı Google Perot'tan söylesin. Ananın baldızı sol kişinin ağızçı şamalıyorsan sol söylesin durdu. Ne cahdayı bulanım bilmiyorum. Ete o kaytadan çıktı. Şamaya atıp kaytıp geldi. Bitti. Şamlı yapması dedim. O biletle kola tilmeyene gidip o bilet kimi var bu? Bitti Şamlı yapandı. Vay teker Şamlı yapandı bu dedi. Yani diğerden ya ta başka biletlerimiz de düştü. Cerek de düştü. Oyun işte yok. Teker sen ana Melih'in keşeği bilet küp etti. Bana sonuçtan. Milyon tek asam dedi. Ay yıllık kazansın. Sen cebim ben dedi. Akşat ödedi o sıra. Sen keşeği bilet düşmadı. Bilet kol almadı, uçalmadı. Bu kalay küyük değil mi? Al uçturmağın canlıydı bilet kolga tiyip, kolga tiyip anaday kedendik bakılığında ötükmezse, o yüzden küyükmezse buladı. Kolga tiyip bilet onu kaytarıp buladı, uçturmaması uç. Desin, oy sen tilek düşündüysen, ol canlıydı, osunda osunda bitip ben ağından alıp yoğun biletler, arcan alıp yoğun, bəri küyük bəti sonduktan bulay bulay, caksın mağar, 780 tenge odarınca bulut dedi. Sütüp benim resim almalıcım 780 bin denge saldım. Vermeyin desem, tağda yolda bol kıngırlanama deyip atım. 780 bin denge saldım. Nurlatan'da da aldım desem. Östüm Nurlatan'dan dolayı böl, mülüyen denge alganım bilim. Bol sol böl, birbirinden sonra akşılam. Sütüp atıyorum, o bir aramdıkta asıl atıyorum. Ama asıldan, yani aytıstım da şu 780 bin denge, 800 bin denge verdim o koluna. Sodan kıyım bar, oğlum ikinci çarjadan çıkanda uçtu. O yüzden bilet, Doha, Kayır, İstanbul, İstanbul'dan Sanpala. Sütük, oğlum aman isim uç. Bunu atamın cüzdü, sözü de var. Sanpala. Ya, Sanpala. Sanpala'da 11.20. O yüzden senlerden çarpı yüden çıkanlarına kaç yok bulunuz? Almat'tan çıkan. 12 gün bulunuz. 12 gün bulunuz. 12 günde erin gittiler. Kolombiya'ya. Brazilya'da San Paulo'su. Sosun bu iki sözü çattı. Al demeyken de buranda koyamam dedi. Kona uydur. Eşkaşan tönüm yugun yok. Cahretim tönüm yok o işinde. Bunlar ocakta çattı, bizim ocakta çattığımız. Al biz uçakta çattı. Çok. Oy tıratım. Tekan cakka atırladı. Mın cakka atırladı. Bayağı bir sol çıkalım. Bayağı bir sol kvaliteden çıkamadım. Cende balamba dedi. Bılay yürüyorum. Ana baldızı gel, bölge tuhaf anlamında sol mün, sol cenab-ı nesini etes. 15 gün toltup sözüm, artına bir çıktık o.
Biz çıkanda bizde birden Kayer uçurdu. Kayer, İstanbul, İstanbul, Sampolo deyip uçtuk. Bırak da biz Kayer'a bargandan gelmeyince kürtü yok bağında. Kayer'a deyin amelesi uçtuk. İşkadeyi kederliksiz uçtuk. Balanda uçtuk. Kayer'a bağladık. Aeroportta oturup. Sosun cevap aeroportta oturandı. Bana cevap priyat bağımlısında kağız verdi o. Kağız verdi. Tepede de sen kişilerden ana pasportluk baklavan resmetken kişilerden ortasın dört, aldın dört bir dedi, jarek. Onda sen tayağın dötürsün dedi, jarek dedim, vaxtı aşağı olsun dedi. Ana biletten de sürükün, vaxtım karak. Sonmen oturumuz, oturumuz. Bol, onu ana kelendik bakalıdır ötüp, samalatka oturasın bir jatak saat vaxtı. Kaldı mı, kalmadı mı? Son da yak, vaxt kaldı. Ay, yereke, jörttüm bari ötüp getti. Ben atına kalp koydum negizinde. Desem, joğuk sen atına alman joğuksa, köt köt deydi. Ay kutsam kalamıyor mu ya ne isteyim desin. O sen travmen ekesin de. Özgün bilgen sen jaratты. Sonra sizge çıkan yerim bar sol yerde. Sege osunda osunda. Ерланға енді Америкада жүрген тікірей бір телефон соғып айтып жүрдім ғой сізге. Міне осында мені өтейін десем осында жағдай болып тұр. Ана билетті маған жіберем деген әлі жібермеді. Жібергенде барсам бұл мен жоқ деді. Жоқ билет болғанда Uşuğu ben anadın ötü için ben abratına kayıttan bileti konsertim gerek. Abratına kayıttan bileti civerim gerek. Kere kayıttan. Onu ciremiyor. Son ciremiyor. Son civersiz deyip oturum. Ben ana biletke serim oturum. Süyüttüm, süyüttüm, kütüp, sosun siz oğul cigit ben söylesin, vursun, bakırdım dediniz mi? Sosun oğul cigit kalaydan kalay, mağamına abratına bilet deyip civerip, ona uşatın biletin deyip civerip. Aldığınız yüzden pıdik biletindeki, Samolot'un markası, kampanya, QR kodu, o da QR kodu yok. Samolot'un adı yürü bulundu yüzünde. Yer kampanyanın. İkinci kampanyanın tur işinin bir... Turkish Airlines. Turkish Airlines, ya. Degin kampanyanın ciğer, degin. Ano baska, no baska. Anada orın baska, anada orın baska. Demek birinci bile götür, Photoshop bile top oturu var. Photoshop top oturu. No. Сөйтіп, сол фотошоптан кейін мен бірден командамды, алдымдағы екі баланы біз фотошоп жіберіп, жолдатаға қармақты алып, сосын ақшасын алып, бүйтіп жүрген екен ғой. Егер жаңа жерде секем араласып болса, мен де дәл жерде қалпайын деп отырмын, тура сенің кемімді кигізейін деп отырмын. Өйткені ол менен енді қалай болмасын жолдас болғаннан кейін бірден ақша сұрауға батыл жетпеді деп ойлаймын. Екіншіден жаңағы Міне сенің белгілі күйі деп айтқанға сылтау жақсы ғой. Ол фотошоп бірақ та оған жаңа өзің айтқан сияқты жартылай брондаған, жартылай брондамаған, жартылай түрленбеген. Одан біраз ақшасы қалтасында қалды енді менің сенің білім пайдалан деп айтуға ауыз болмайды. Соны өзі жаңағы бармақ асты көз қыстығы өзі қалып қалмақшы болды. Оған пені кіремей қалды. Сосын Sizden ayrıyınızdan geyin bana baskalı bilet get Allah'a şükür aman sen Türkiye'ye vardık. Sonra Türkiye'ye var. Türkiye'den sonra Cahaya Sampolo'a bizde de son 11 saat saat çamasında sonra 3 tur 11 saat bir gün 12 saat değil mi? Çalpaydı 10 saat yıl şimdi. Sonra Nurlu Otan'dan kaça günde kavuştunlar? Нұрлы отанмен қауышқанымыз бір 10 күн дегенде қауыштық қой дейміз сол Сапорода қанша жеттіңдер сосын бұл кісілер 11-ші айдың 22-сі келді мен 11-ші айдың 24-ті Сапорода кетіп қалдым мен жаңағы оған бақырған аудионы қойшы тыңдайық осында саған сол кезде жібердім ғой ол сонда саған бірінші рет Каирге өтірік фотошоп билет жіберіп отыр ғой Солай ғой фотошоп. Сосын мен бақырғаннан кейін барып ол жаңа шын билет қоюға мәжбүр болды. Ерлан Бекмырза оң құлағыңмен тыңдарла. Сен отпен ойнама. Мен Серікжан Біләшұлы саған қатаң ескерту айтып отырмын. Бауырым деп сенің бұрынғы істеген істеріңді көзді ұстап, саған жұмсақ жүректікпен саған ескерту беріп отырмын. Сен Тілек Ниязбектің шаруасын ол шеш, оны зарлатпа, оның балаларын зарлатпа. Егер сен осы мәселені шешпейтін болсаң, онда сенімен басқаша сөйлесеміз. Сен ойлап қалма, Америка, Қазақстан екен,
alay bulay aldak ketuge, bituge boladı dep. Sen oylap kalma Serikjan Kazakstandagı jawbarın içine küstü alğan jok dep. Ya Serikjan Kazakstanda olar sotka süyrögön jok. Kazakstandagı zulüm bilgittin kolu men özümünün jawlarımdı özümü sottağım kelmet. Bolmasa keldi koy sottap berek dep. Bırak mınau zaң салданып турган Америка. Бул Америкада sen hali Amerika'nın bozkunluğunu almay turup üstünden kılmıstık ıs kozgalatın bosa, sen de ek aktörü jol kalan, bir kılmıstık ıs anıktan dälilgengen jardayda türbögö oturasın. Nemese kelmey jatıp, isti boldu, sottu boldu degen, sen üşün mayus bolat. Immigration'ın sotunda seni tek deportasiyalauga şeşim şıgarat. Immigration degen nerse şeksiz bilik. Immigration senin barlık derdin jawabına karay. Жооп берип отургандарды эмоцияга көңүл күйүнө карай. Сени кандай да бир нерсени байкаса, иммиграциянда шексиз билип бар, эч түшүндүрүүсүз сени кери кайтарат. Визада да сондай. Виза интервьюде сенин көңүл күйүнө, билим деңгээлине, сөздөрү баарына карап отурат да, кез келген убакта берүүнө болот, бермөөнө болот. Кетенде де сенин визаң болсо да, кез келген убакта кайтарууга жана түшүндүрмөгө укугу. Алар эч кимге түшүндүрмө бербейт. Ерлан, сенің анамына әңгімелеріңді бұрыннан естіп жүретінбіз. Адамдар бізге Қазақстаннан да хабарласып жатыр. Қазақстанда тұрып Америкадағы сотқа беруге болмайды деген заң жоқ. Америка кезіз келген қашып түсіп келгеннің бәрін әй үкітеге деген демес деме. Қаншама адамды шөлді түрмеде отыр, қаншама өзбек түрмеде отыр, қаншама қырғыз сотталып кетті, әрине қаншама қазақ бар. Сен отпен ойлама. Тілек Ниязбек сені жолдас деп сенді, енді сен оны зарлатпа, Ерман. Анау миллиардер қолын дей, қанша жыл, құтыруды шайқады, миллиардер болды. Әлемде әйгілі миллиардер болды. Сол қолын дейді құлаттан адам, менің жолдасым болады. Сен соны ұмытқанма. Былтырғы ұсталған 5 шпионның үшін, 3 жыл бұрын құзырлы мекемелерге берген, сол менің достарым болады. Ерман, уақыт ұзақ, біз бас салып біреуді Қазақстандағыдай, біреуді Қазақстан билігіне түрмеге тықпаймыз. Бірақ ұзын арқан кейін тұсаумен түбі апаратын жерін апарамыз. Сен де қиналдым, сот болды, іздеу жарияланды деген кезде мен саған көмектескенмін. Бірақ сен мына қиналып жатқан қазақтың қасіретінен ақша жасайын десең, Серікжан семсер екенін білесің. Серікжан жауын қайтты. Абзал дастан ұшырды, Айман дастан ұшырды. Ол өзіне опасыздық жасап ақиқаттан қайтқанда екеуін жеті қабат жердің астынан тықты. 40 жыл абыройлы беделді болған Мұхтар Шахановты иттен арман қадірсіз қылған Серікжан. Омарәлімен дүкенді тірі өлікке айналдырған Серікжан. Қыдырәлі Ербол дегенде баяғында Серікжанның бір тарапынан қалмай бірінші өзі қолдан жұлдыз жасаған Сайрагүлді Серікжан міне сасық қатынып шығарып елдің алдында. Ерлан Бекмырза, менің сөзімді әбден тыңда. Мен өзімді құдайсынып тәпкәпарлықпен сөйлеп тұрған жоқпын. Мен саған Американың заңын түсіндіріп отырмын. Сенің кезінде бізге істеген жақсы істерің бар. Ұлтың үшін істедің, жеке басың Серікжан үшін істеген жоқсың. Бірақ дәл осы кезде сен егер осы біреуді қиналып жатқан кезінен ақша жасайтын болсаң, Серікжан сені аяйды екен деме. Қателігіңді дұрыста, тілекке көмектес, алғаныңды ақта, арам ақша таппа, сонда мен секаға кешір де, болмаса ортада ымыра жоқ. Аяйды екен деме. Сен қоғын күйде мықты емессің, Ерлан. Қоғын күйде мықты емессің, мен саған кесіп айтамын. Бұлай кез? Деп, бұл 11-ші айдың 26-сы айтыпсыз. Ноябрьдің 26-сы. Ноябрьдің. Сол ноябрьдің 26-сында мен Египеттен саған өтіріктеліп беріп ұшырмай отырған кез. Кім сияқты сені Египеттің өзінде үш рет сорып алды ма? Бір рет сорды, сол бір сорғаннан үш жалдан билет болды, сол төртіншісі. Амалдың жоқтығынан ол тағыды. Амалдың жоқтығынан. Сонда сен қысқасы Египетте төрт рет сорды. Төрт рет таныңды ішті. Анди кімнің тілектіңде билетін күйдірейін дегенде Тікебай бұл кезде таңертең ғой деймін Нью-Йоркта ұйықтағанда. Таң намазына тұрайын деп жатқан кезім бе, әйтеуір ұйқылы ояу кезім. Бізде түн.
Содан жаңағы күйіп тұрып жаңағы орнымнан тұрасам осы аудионы айтқан мәселе. Енді содан несіне тас келдім, Нұрлатанды тағы да алдымен алып кетті. Тағы да Нұрлатанды бірінші алып кетті. Мен айттым, біз енді қосылдық, мен екен бірге алып кетші, алып кетсін. Мынау енді маған сен тапсырған менің жолдасым баласы ғой. Мен жалғыз жібердім дейтін шығар, маған өкпейтін шығар. Менің үлкен ұлымды қосып берейін, не көрсе де бірге болсын. Біз екіден бөлініп жүрейік. Ал төрт адам саған ауыр болса, екіден алып тасып жүр. Десті, ой жарайды жарайды деген қайда, оған Нұрлатанды алып кетті, әйтеуір деген. Сөйтсем, бұл бөлініп әкетін мақсат, жеке-жекеден былай апарып ақша сору, бұны өзінен бір алған, телефон алынбайтын кезде әкесінен бір алады. Нұрғали Сәбиұлы біздің Атажұрттың ең алғашқы белді мүшелерінің бірі. Атажұрт Атажұрт болғанда мен бір күні ол кезде әгер жеке кезіп жүріп, Талтасты аралап жүріп арыз қабылдайтын кезіміз ол кезде. Ол кезде ең алғаш аттан деген ол WhatsApp топ құрылады. Тумаста 7 адам, 9 болды. Артынан барып 10 болды. Сол WhatsApp тобында жаңа бүкіл Қытайдың қазақтарын жиып алып, кімнің күйеуі қамалды, кімнің ағасы қамалды, кімнің әкесі қамалды, кімнің баласы қамалды, әлгі топтар талқылаймыз, сосын ашық берем дегендермен сол WhatsApp-та тіке сұхбат аламыз. Сен кімсің? Бәлен-бәлен. Қамалғаным күйеуім. Суреті бар ма? Бар. Құжаты бар ма? Бар. Қазақстан азаматы ма? Иә, қазақ азаматы. Қама қашан қамалды? Міне, не үшін ұстатты? Ойбай, телефонында WhatsApp бар. Қазақстан азаматы WhatsApp қолдануға құқылы ғой. Білмеймін, Қытай қамап тастапты. Жоқ, енді сол 2 жыл саяси тәрбие береміз деп айтып дейді. Е, оның Қазақстан азаматы қамауға не қақысы бар деп, сол WhatsApp топтарында арызды қабылдап, соны Американың Radio Free ішінде ең алғаш біз жариялатып отырдық. О кезде офис те жоқ, ата жұрт болып, үй су да жоқ, Тілек Ниязбекті көрмеген кезіміз, қармайтын да кезіміз, онлайн жұмыс кез. Содан жаңа біртіндеп адамдармен кезігіп тіке видео түсіретін болды. Адамдарға, телеканалдарға видео керек болды. Сосын ол адамдардың өзінің видеосы керек болды. Жаңағы. Содан ол видео керек болғанда тағы да мынадан қытайшылдар жаңағы Омар Әлдібектер барып қорқытады екен. Аудиосымен арыз берген. Ойбай, сен екі елдің достығын бұзып қоясың. Арызыңды қайтар десе әлгілер қоңырау шалады. Мені болды жариялама, мен шықпаймын. Содан кейін сол кері қайтып алмай қорқақ қазақтарды барып камераға түсіретін болды. Сол бір күн Талдықорғанға барып бір жерден арыз қабылдайтын болдық, жарияладым. Мен енді телефон, 5-6 телефон жауап беріп, мені кім Талдықорғанға апарып алып келеді, түнімен ұйықтаған жоқпын, ертең ұйықтамауым мүмкін десем, таңғы сағат 5-те есіктің қоңырауын басып тұр. Нұрғали мен барамын деген, сол Нұрғали 5-те үлгіріп кетті. Ойбай, үстіңе шық деді. Сол Нұрғали шықты, 5-ші қабат дедік ол кезде. Сол таң намазын оқыдық, шайды ішіп алдық, марқұм әке шешемнің көзі тірі кез. Содан ары қарай Талдықорғанға кеттік. Нұрғали, мен айттым, мен көлігіммен жүрейік, сен көлігің қалсын дедім. Жоқ, өз үйренген көлігіммен айдап кетейік, сенікі сіздің көлік қалсын деп. Талдықорғанға барып, арызды қабылдап, сол қайтып келді. Сол Нұрғалидің ұлы Нұрлы Отан деген. Нұрлы Отан қай жылғысың? 2004 1-1. Ол кезде Нұр Отан деген партия жоқ кез ғой. Жалпы Жас Отан ол кезде. Ол кезде жалпы сен сол Қазақстанда тудың ғой. Қазақстанда. Сол енді әкең сені жаңағы бір разы болып кетіп Нұрлы Отан деген кез ғой. Әлі мен оның Нұр Отанмен қатысы жоқ. Нұр Отанмен қатысы жоқ. Және мен әке шешенің баласы өскен, мен ата баласы өскен. Атаң баласы. Ақсақал баласы. Иә, күн бүгінге дейін. Ақсақалды көргенбіз, иә. Сол кісі енді мен ол кісінің 69 жасында көрген немересімін. Енді сол отанға келдік, елге келдік. Атын Нұрлы Отан қояйық деп сол кісі қойды. Сол кісі қойды. Ол кісі енді Қытайдан көшкен кезде енді Қытайда да беделді кісі болған. Бір ауылдың молдасы, бір ауданның есебі соққан бухгалтер. Сол көшетін кезде енді ақсақал сол ауылдың беделді адамы. Сен осындай ұрпақтарың бар, бала шағаң бар, байлығың бар, Қазақстанда нең бар деген кезде сол кезде 2003 жылы көшсең алдымен көш, арты тайғақ болады, ұрлық жасасаң жаңғы жаса, жаныңдай айғақ болады деп сол кезде айтып саған кісі. Сол кісі. Иә, ол ақсақалды көрдік мен 2020 жылы түрмеден шыққаннан кейін Нұрғали шақырды. Бізді көрдік, қолын алдық, батасын алдық. Нұрғалидің үйінде
дастарханда отурсак, кийеп коңгуроо шалат, сен Алматыдан чыкпауга колуңдан кагаз бергенсиң. Алматыдан чыкпайтын санкция бар сенде, сен Алматыда эмессиң дейт. Мен биз бактырмайм, жок, Алматыдан деп коём. Алар менин машинама, телефонума жаңагы локейшн орнотуп койгон го, GPS-тен. Жок, мен Алматыдан. Сосын айтат, сен санкция бар, аларда кайта сот деп айтат. Кайтадан сот аш, кайта сот та. Зерігіп қалдым деп қоямын. Сол телефонды өшіртікте етті жеп отыра бердік. Ол заманда олар қайта сотта беріп. Сол Нұрғали жалпы біздің жолдас. Бірақ мен айтайын дегенім, мынау өткенді де бір алып еске алып отырмыз ғой. Сағындық жолдастарды. Не атажұрттың ең белді мүшесі Тілекті алдап соқты. Атажұрттың белді мүшесі Ту бастағы Уғын шашып шаңырағын көтерушінің бірі Нұрғалидың ұлы Нұрлы Отанды алдап соқты. Енді бұл Ерлан, мысалы мен ескерттім, жаңағы аудионы тыңдадыңыздар. Ерлан Бекмырза, мынау Америка, ол сенің Қазақстаның емес, алдап сұлап қайда барасың деп. Өткендегі сұхбатта да атын жарияламады. Ойладық, тәубесіне келіп кешірім сұрады. Мысалы Тілектің өзін тағы қайерде зарлатайын кезде мен қатты айғайладым. Ерлан, сені абайла дедім, ескерттім. Bu yerde ol Erlan'a senin öz akşamdan Tilekti alıp gel deyip oturan yok mu? Alganın da akta deyip oturma. Jeme, akşa jasama dedim. Aramdan akşa jasama deyip oturma. Bu yerde ol Erlan'ın bir akşasına şın mənimde Erlan'da eşkanday ol. Mısalı, ötkende gana bir jirikten ana o, ardak. Orda öğretten. 2000 dolara berim aytat. 2000 dolara alıp, onu bölüp dönüp, en son 200 dolara alıp. Ол жігіт ешқандай кәсіпкер де емес. Ол осы сол сендердің өздеріңмен жалпы ұзын ырғасы болып бір 30-40 мың доллар сыпырып алды ау деймін сол сендердің өздеріңмен. Осы жерде сәке мен тағы сөз қосып жүрем. Бұл арғы өтіп қаламыз. Ана жаңа Ержан Тұрғанбайдың сұхбатында бұл Тілек 2018-де мен қоластым істеген дейді. Жоқ, ол шатасар. 2018-де біз жүргенде бұл Москваға барып бір жұмыстарды көріп келдім деп бізге кешкісін шақырған үйіне бардым. Сөйтсем мен өзіме түсінбеймін, бұны қандай жұмыспен айналысып жүрген. Ол айтты, негізі бұл тауар қымбат екен, бірақ жақсы ақша шығады. Мен осыған ақшам аз болып тұр, сен инвестиция сатамын деді. Қанша дедім, сен қанша тарап алып бере аласың? Бір баракасы осындай, бір баракасы 280 мың, 300 мыңдай болды. 300 мың теңгедей бір баракка, бір баракканың ішінде елу баракканың сауда бірден кесіп алды. Содан мен онда бесеу алып берейін дедім, 1,5 миллионға. Бесеу алып берейін бола ма деп жүрген, болады. Онда менде де сол бесеуге алатын шамам бар. Сонымен осы бизнесті бастасам. Ол қай жыл? 2018-дің қысы. Яғни 2018-дің қысында ода ешқандай ақша жоқ бізде. Ақша жоқ. Мен соған инвестиция салдым. Яғни ол бес тарап қалды, мен бес тарап қалдым. Ол 1,5 миллион теңге қалды. Бұлар бәрі электрондық сигаретка. Солай екен. Енді бұл жерде қызығын айтайын. Мен оның немен айналысатынын осы уақытқа дейін естімеппін. Иә. Осы Америкада естіппін. Сөйтсем субханалла, қазір бір электрондық сигарет деген бәле шығыпты ғой бүйтіп. Флешкі сияқты бәле екен ғой. Мен де түсінбеймін, қолданып қолданды. Сол сорады екенсің, ішіне газ толтырып қойған ба? Иә. Иіс түтін табылмайды. Ол түтін таусылмайды. Зарядталып қосылып отырады. Жалпы бір кезде бітеді. Жоқ, бітеді екен, бітеді. Бітеді екен, оның ішіне салып, ол бітеді, лақтырып жібересің. Бірақ ол әлгі ана біздің отқа жағып шегетін сигарет деп тұрсың. Оны зарядтап қойсыз, зарядты ұшып қалса, сосын ананы сорасың, ішінен түтін шығады. Иә. Яғни түтінді жиіп-жиіп әкеп ішіне тығып қойған. Соған әртүрлі жемістің кешірім өтінем. Кешірім өтінем. Жүріп жатыр екен, кешірім өтінем. Тура осындай кезде қоңырау шалмайтын адам қоңырау шалды ма? Әртүрлі жемістің иісі шығады, солай темекі керек екен. Сосын енді біз атажұрттың жұмысымен 2018 деген қызған жұмыс білесіз, күндіз түні түнгі сағат 12 бір ерте қайтқанда онда қайтсақ ерте қайттық деп қуанамыз ғой соған. Иә, кісінің келген кісінің қарасының көптігінен. Сосын жаңа жерде енді сырттай енді бізде де жұмыс істеу керек, бала шағасы болып сырттай қосымша табыс осы үшін деп жарайды деп жаңа жігітке ақшамды бердім. Ол жігіт алдым деді, осында 5 квадрат алдым енді құдай қаласа Москваға ұшамын дедім. Қанша ақша? Жаңағы бір квадрат қанша дедім, 281 деген деді. В общем 1,5 миллион теңгедей ұстаттым. 2018
Мен сол кезде мисалы Серикжан ағамды білесің. Аға, мынау харам бизнес деп бір сұрамадың ба? Пәтуа. Ол енді бизнестің харам қалай болады деген мен түсінбеймін ғой. Шын керек. Ол шында солай. Мысалы, харам затты саттың, ол мысалы мүмкін шошқа бағып, байыл мүмкін, себебі шошқа көп торап айтуады бір жолда. Және мына қой сияқты, анау мынау жылқы сияқты бабы кейін емес. Осы қоқыр қоқысты береміз шошқасы. Әрине. Бірақ одан пайда болады. Әрине, секе. Бұл жерде шошқа андай дей нәрсе болса харам екенін білемін. Бұл темекіні харам екенін мен түсіне керек. Енді бұны былай. Магазинде сатып тұрмасын ойладым деп. Енді бұны харам деп ешкім айтпаған болуы. Енді қатаң ұстанатындар харам дейді. Бірақ енді жалпы дінде бұны макрух дейді. Макрух деген жаңағы жеңіл түрі. Бірақ ол көбейсе харам болады ма? Күнәға жақын. Күнәға жақын. Жалпы бұл жалпы бізде біреуге зиян келтіретін нәрсені істемеу. Біздің ұлттық дәстүріміз және не дәстүр. Мысалы, қазақтар осы ежелден сондай шегін, шегетін, қайып болатын, мас болатын нәрсені қазақ жоламайды. Осы анаша, панаша дейтін бәрі оны оңтүстіктің сарттарынан келді бізге. Сол жаңағы ана қолтығы сасып, өзі чуаштанып, иістеніп жүретін сол сарт сауарын бір деңгейлерден сол әлгі шөп жегіп алып, маңқаса қылып жататын ауру қазаққа солардан келді. Негізі осыған жоламауым керек еді. Иә, енді ол бизнестер. Енді оны мен осы Америкада естім, оның сондай бизнесін. Сондай істе, ой, алла. Сонда біз оның не істеп жүргенін жасыр. Оны Қазақстанда қазақтан ұсынсақ, онда болатын еді. Жоқ. Қазақтан ала алмайды оны. Ол қымбат демек. Біздің қазақтарға қол жетпейді оған. Оны біз Москваға апарып, Москвадан бір анау Ханойдан клиент табады екен. Сол жаққа жібереді. Вьетнамнан. Иә. Вьетнамнан бір клиент соған өзі айландырып, ақыры ана жақтан бірдеңке Малайзияға бара ма, Малайзиядан Қытайға бара ма, сондай білмеймін. Ар жағында клиент кім екен білмеймін. Сөйтіп мына Москвада клиент табады. Ол затын сол жерде ит өлген жерде Вьетнамға апарғанда оның бағасы ұшып кетпейді ме? Біз Москваға жетіспесек болды ғой бастысы. Біздің клиент Москвада ғой. Олардың арзан солай екен. Сөйтіп бұл жаңағы бұл темаға кіріп кетеді. Сөйтіп солармен бірге Ханойға өтеді, Ханойдан жаңағы Малайзияға өтеді, Малайзиядан жаңағы Дубай. Дубайға өтіп жүргендегі жұмыстар сол Дубайға сол әлгі анау әлгі ашардайын мұсылманмын деп әлгі неғып жүрген мұсылмандарымыз сол Дубайда соның қайнаған ортасы сөз жүр екен. Электронный сигареттің қайнаған ортасы сөз жүр екен. Субханалла. Субханалла деп оң солды сүйреді екен арабтар. Иә, былай былай. Жалпы олар сондай өзі. Мына жақтан мешіт салып бір жерде, мына жақтан 300 қатын ала береді. Енді қараңыз. Құдай көріп тұр, мен ол жағын түсінбедім, маған айтып еңбесіне салдым. Мен өзім үшін саудаға салдым, адал еңбегіме салдым, адал еңбегіме маған өзімнің белгілі мөлшердегі доллардың үлесімді береді деп ойладым, иә. Ол келісім солай болатын. Мен үлесімді беретін болғанда жарайды дедік. Сөйтіп бұл пайдаланып жүрді. Сосын жаңағы атап өткен жұмысында жаңағы екі ортада сіз 2018-ге 2019-да ма қашан сізді алып кеткен 2018-ге? 2019 жылды наурыздың 10 күні. Иә. Тура. Осыдан 5 жыл. Мен 2018-дің қысында бастадық қой жаңағы. Қыс айларында, декабрь айында бастадық. Сол наурызда сізді алып кетті, сосын болады жаңа есім ішіп кетті, не істедіңіз білмей. Сосын ол жұмыс істеумен ол өзара айланысып қалды. Жаңағы сізге барамыз келеміз, сол аралықта да жаңағы анау адвокаттың ақшасын мен төледім, мына адвокаттың ақшасын мен төледім деп жаңа жерде сөйтіп жатыр. Қай бетімен төледі деген сонысын айтса екен. Сол ақшаны қарыздарға кім төлегенін білем екен сол. Сол Ерлан біліп ең бірінші жаңағы Айман адвокат, сосын жаңағы Қайрат Байтұлла, Ербол Дәулетбек, мен тағы өзім төрт бесеуміз бірінші этасына ұшып тұрғанда ол көтеріп апарды. Ол шынды керек, оны мойындау керек. Көтеріп апарды, ал қайтқанын қайтарды. Ербол мен Қайрат қалды, Аймандар қайтты, енді оны төледі, басында төледі. Одан кейін жоқ, аумин аллаху акбар. Сосын жаңағы арасында ақшадан қысылғанда Ерланнан айтамын, Ерлан ақша берсеңші. Жаңағы енді сен сауда айландырып жатсың, қаншама сауда, ол кезде уже ол Россиядан барып анау салоннан Ford Mondeo деген 2018 жылғы машина салоннан алып келді 14 миллионға. Салоннан сатып алды российский нөмірмен Қазақстанға болды деп. Сосын енді жаңағы жерде менің үлесім бар деп ойлаттым.
Енді бұл жігіт анда ақырдап береді. Ереке мен осындай қарасаң қымбат көлік мініп жүр. Иә. Осындай қиын жағдайда сен көмектесесің, кішкене қаржылай қиындық болып, ой, тәке өсті ортада тауар жоғалттым, айттым, бүйттім, бәлі-бәлі қазға кіріп кеттім. Ал жарайды. Енді ол есебін береді, әйтеуір түптің түбінде береді деп ойлап жүрдік. Қайтасыз. Сөйтіп не қыласыз, ол жігіт сол саудамен кеткеннен сол үй көрінбей кетті. Яғни қымбат көлік мініп жүрі, бірақ сенен алған ақшаны қайтармайды. Қайтармайды. Менен алған ақшаны ғой, маған мен өзімнен салған ақшамды қайтарып ала алмай жатырмын жаңа жерде. Үлесімді алмақ. Үлесімді ғой. Ол қызық екен, мысалы менің мен жолдасым, өзімнен салған ақшам. Молда жігіт бар. Иә. Менен қарыз деп тұрып, үш рет па, төрт рет қарыз алып, бәрі мен естелігімде тұр. 7,5 мың доллар қарыз алды. Сосын өзі қымбат көлік мініп жүр Алматыда. Елге дін туралы уағыз айтты. Бірақ менің ақшамды қайтармайды. Міне менің ақшамды алғанына биыл 11 жыл, 12 жыл болып бара жатыр. 2012 жылы. Не? Бермейді. Молда. Сол. Діннен сауаты бар. Және бір күн ұзғанда шеке, сіз соны садақаға беріп келдіңіз, қарызға беріп келдіңіз. Ей, молдеке, қарыз деп сұрадың ғой, ұмытып қалдым ба десем, иә, қарыз деп сұрадым дейді. Ой, не болып қалды, неге сұрадым десем, біз қазір мына Нұрмұбаракты оқып жатырмыз. Мына қарыздан уағында қайтармаса күнәсі ауыр екен, соны оқып жатып шошып кетті сіз қызбандан дейді. Сонда ана молдекеңдер ананы бір рет шошып кетеді деген де, имандары соған жетеді деген. Сосын бір күн, болды қарыз дедім, сол қарыз деп алдым, мен қарыз деп бердім, қайтар енді өсім ішкені жоқ, мұсылман өсім алмайды дедім, деп жоқ. Сол бір күн айтты, егер қарызды кешірсе тіпті көп сауап болады екен. Туканың бұл дұрысында, жаңа түйгізіп түйгізіп жіберіп, сосын бұл жартысын төме, жартысын төме дейді ғой. Ана кім еді, жартысын төме дейді. Мұржан. Сосын айтып ғой, міне мәселе шешілді ғой, міне жартысы шешілді ғой. Тура сол сияқты. Тура сол сияқты, иә. Сөйтіп жаңағы бұл жігіттің еді, ай, өстіп беремін, беремін, тәке асықпасаңшы, қазір кішкене айналдырып алайық дейді. Ал жаңа айтып деп қоямын, мен енді сен ішпей ақ соған, әлде сен соң арасында жаңағы бұл шетелге кететін болды. Сосын жаңағы Фортман деп асып маған тастады. Мен саған қалдырып кетейін, сен осы мен үшедеген тауарларды жіберіп тұрсаң деп, 2019 жылы. Сенің атыңнан жіберіп тұрсақ, бұл ешқандай жаңағы заңға қайшы нәрсе емес. Как положено, налогом төлейміз, растаможкасы тексеріп түсіңіз деді. Мен көлік жүргізген дедім, бардық аэропортқа бардық, кәдімгі налогом төледі не еді, налогом неден азын деп қоямын, 20 мың налогом төледі кассада. Сосын жаңа мына жақтан салмағына қарап, өзінің төлемі бар екен, 1,000,000 теңге болады екен ана салмақтағы. Оны төледі, сөйтіп қағаз шығарып берді, кәдімгі анау енді ол таможда ғой, одан чемпион ұшып бара жатқан нәрсе, сол таможда тексеріп, ананы қарап қойған күйінше тексеріп өткізіп алатын қағазын деп болды, шығарып еді. Енді анау заңсыз деп ойламайсыз ғой. Болды енді, жарайды деп тағы мақұл деймін ғой ана жігітке. Сөйтіп бір рет мақұл деп қойып, ол жігіт жоқ болып кетті, анда мында бір тауар өсіп бармақшы еді, тәке барып атыңнан жазып бүйтіп өткізіп жіберсең, көмектесіп жіберсең деп сөйтіп сен жарайды деп ұяласың. Енді алдында университетті салып қойғаннан кейін енді басын бастамай аяғын тастап қайтайын, заң дегенін көрдім, көзімнен көрдім деп барамын. Сосын бүйтіп тағы сөйтіп налогын төлейміз, тағы жаңа қағаздан жасаймыз, анада салып жүреміз, ешкім ештеңке деп бетімізге қарамайды, бәрі заңды. Сөйтіп сіз шыққаннан кейін жұрт шығарда таяп жаңағы мен Ерланға, Ерлан, мен қазір ақшадан қиналып қалдым. Мынау адвокатқа жаңағы қайта қайта жүруге көп қарызданып кеттім, астымда жүрген машинамды да сатып едім, бір жасыл машина болған десе қиын емес ол. Оны да сатып едім, оны одан біраз жерге бүйтіп құртып жатырмын. Енді маған машина керек болып тұр, соған мен өз ақшамды қайтарып бересің ба деп сөйтем. Айтаке, бұлар қалай болады деп бүйтіп ойланып, көп ойланып кеткенсем, сосын болмаса менде бір жер түреді, жер сатып алшы, сатып аласың өзі деп думанда жаңағы мен содан 4 жыл бұрын 3 миллион теңгеге сатылған жер.
Son жылы 7 миллион, 6 миллион, 7 миллион сататын жерді оқында. Осында деп тұр, сен қанша қаласың деп сүйсем. Сен қанша қалды деді, мен 4 миллион алған. Өзім 4 миллион алған. Енді сенің үстіне жолдасты ғой. Қосып бірден келсем болды, саған берейін депті. Ой, тәке, 4 миллион, сон мені берейін. Ана жерді барады көріп, 4 миллионыңды мен берейін. Ана жерді мен алайын. Ой, ерекен, жолдас болғанда да мен мынау алғаныма 3 жылдаған болған 4 миллионға. Енді өсті. Одан бір 3 жыл өтті. Қазір жерде жердің құрғанда 7 миллионды 8 миллион мен мына жерді кемдесем. Тегіс жер, иә. Ол қаланың шетаны думанда. Дейін сүйсем, жабыс болмаса енді ұялады екен. Сосын бір жағынан ақшаға керек болды. Қызат болып тұр, жарайды енді. Ал саған енді. Бесін бейін деген жаңағы енді ал. Жолдас жігітті мен анадан тауып жатқан табыспен сол кезде тағы да ренжітпей береді ғой. Құрт естесі малтада ғой деп мен солай ойлап тұрмын ғой, кең ойлап. Қыз барсаң кең түсі ғой, енді одан маған жаңағы сыйын жасайды ғой деп сөйтіп отырмын. Жаңағы бір жыл бұрын салып қойған инвестициям одан бір тиын көрген де ғана. Жерді ол берді. Жерді ол бердік. Басына аудардың ба? Жерді басына аударған кезде біздің келіншек айтты, жоқ, сен жерді мен қол қоймаймын, жерді ақшасын алма деп. Өйткені алдындағы сен анаған сауда істеймін біз деп саған ақшадан әлі ештеңе көргеніміз жоқ. Енді мына жерді оның басына бірден отырғанға мен келіспеймін деді. Аясып келіншек басып не істеймін деп сөйтіп, жартысын берейін тұрайын деп сөйтіп соң келіншек айтамын, мен жартысын бере тұрмын дейді, жартысын артынан ертемін. Келіншек көнбеді. Сөздің қысқасы 4 миллион алып, қолын қайтып басына отырып келді. Сөйтіп бұл жерге мен ақша түсіріп алсам, бұл жігіт ақша жоқ деп жүрген жігіт ана жерде 3 коттедж тұрғызды. Ұзын ағаштан 1 коттедж тұрғызды. Ол коттедж үйлер кімнің атында? Ұзын ағашта коттедж және де Бүрлен деген қарындасының атында. Бүрлен Бекмырза. Иә. Ұзын ағаштар енді ана балбазарының қасында үлкен коттедж. Балбазарының сәл төмен жағында. Қора жайымен енді несімен бәрі. Енді оны біреудің байлық таласып қайтем. Енді мен де... Ал бұл сол жай коттедж салдым деп. Үш коттедж ба, төрт коттедж салдым? Иә. А сенің ақшаңды бермейді? Енді мен ойлап тұрмын ғой. Енді осындай ақшаны айландырып жүр. Менің де ақшам бір... Қайтып қалады. Бір 50-60 миллион болмаса да кем дегенде бір 5-10 миллион береді шығар енді пайдасына деп отырмын да. Береді деп мен енді анаға қарап осы істеген сайын ой істе істе деп жаңағы құрылысының жерін білмесе соны барып мен көмектесіп анау істеп жатқан құрылысшыларға былай былай ақыл айтып кетіп сөйтіп жүрмін ғой. Енді жақсы істесе соны не істеген деген сияқты менде сондай қалыптаспаным емес. Ана жолдасыма сөйтіп көмектесесе Аллах бір аузын қолшөппен сүртіп ақша жоқ дейді. Ақша жоқ. Деме сол заманда сені жеп отыр ғой. Жеп отыр. Ал енді осы сол тағы сенді. Жоқ, енді қараңыз. Содан осы жерде сен ойладың ғой. Америкаға барған деген заманнан қорқады. Иә, енді қараңыз. Жаңағы жерде мен сол бір жыл бұрын салған ақшаны санап отырып, тиында отырып санап отырып, қолым мәрең салғанда көңілім қалып ренжіп кеттім ғой. Өзің ғана. Құр басың. Құр басың деп айтты. Әй, екеміз қатар бастадық қой мысалы. Қанша сұрасам да қақым бар. Бірақ та мен бір үстіне бір миллион теңге қосып бермедім ғой деп сөйтіп. Ой, қаншама тауар жоғалттым, қаншама нәрсе едім, мына мысалы мынаның бәрі сен ақша бермейді жатсың, ол тауардың ақшасы, оның бәрі қарызда тұр, мен оны қайтадан салуым керек, андай мындай деп. Сонда ол ана ырылдап жүрмеңіз. Қымбат көлікті біреулердің сеніміне кіру үшін ала ма? Түсінбедім. Қымбат көлікті өзім де түсінбеймін. Әйтеуір ол алды, бірақ та ол кезде ақша болды. Ол кезде жаңағы мына бизнес жақсы жүрді. Содан кейін жаңағы ол сол тауарларын Алматыда алып жүретін біраз жігіттермен көретін едім. Соларға бұнымен еріп барған едім. Кейін бұл жігіттер хабарласты. Ерлан Бекмырзаны көрдім ба деп. Жоқ, мен осы сен сонымен бірге істеуші едің ғой деп. Жоқ, бірге істегенде мен оған біраз ақша қосқаным бар. Ол көмектес деген кезде кішкене көмектес. Не істеп жүргенін білмеймін. Бірақ та соңғы кезде менің өз ақшамды өзі салған ақшамды өзі әрі айтамын, ренжіп қалғанмын. Қазір араласпаймыз.
көрмөгөн бираз болду дедим. Шын мен үстүндө болгон. Сүйсөм жанагы мен кайсы дегенден өзөр табылган жакыт деген бир жигит бар, таңы жигит бар. Бирөөдөн 35 миллион теңгенин табылган. Табылган 40 миллион теңгенин табылган. Сөздө кыскасы Алматыдан сондай 5-6 жигиттен сондай 100 канча миллион теңгенин табылган. Оны сатып оның ақшасын пайдаланады да? Бермейді. Бермейді. Ал үйлерді, үйлерді жаңа басқа-басқадан оның атына аударып тастайды ғой. Өз атын іштеңе жоқ. Өз атын іштеңе жоқ. Яғни жүректің сеніміне кіреді, ақшасын не тауарын алады, сосын қашып жоғалады. Сосын жаңағы анадан енді іштен істелмесін деген сияқты енді мен болсақ айтарым осындай не болды деп дейді. Онда мен сияқты алдамақшы болды ғой. Қазақ деген анда оңай деп бұның өзі түсінігінде сондай. Басқалар сойылып ашылды, оған басқалар бұнымен басқаша шешетін болған кезде бұл қашап дубай болып кетеді екен. Қайда кеткен мен де білмеймін. Сөйтіп бірнеше жылдан кейін қарамасам, бірнеше жыл болды сол биылғы жыл ғой, былтырғы жыл екен ғой. Былтырғы жыл хабарын білдім ғой, дубайдамын деп. Біздің назарымызда бұл, мысалы менің назарымда, осы тура сені алдағанға дейін, міне сен алдың, менің назарымда бұл бір ақкөңіл жігіт болған. Өте керемет жігіттер, мен басында сөйтіп ойладым, алданып тұрсам да, алданып тұрсам да енді кім олды кіріп шықсын. Біреуі сиқырлай ма, дұғалай ма? Мысалы сен кісіні көрдің, одан бұрын оны көрген жоқсың. Сенің назарыңда ол қандай адам болды? Ол кісіні ең алғаш 2018-де 10-ші айдың 25-і тойға келген. Тойға келген. Сол кезде бір көргем, сол кезде орта бойлы қара жігіт. Бір енді сөйлеген кезде бір ақ көңіл, бір қарапайым. Мынау Чингенский бар. Көп сөйлемейді ғой. Көп сөйлемейді. Тілге шұрақ бір жағы. Бірақ енді бір қарап сөйлескен, сөйлессең сөзді. Саған бір Шымкентский сезілді ме сонда? Сезілді. Әйтпесе Шымкенттіктерден кешірім сұраймын. Бұл сөзді патентті біз дейміз. Қазақтың ең шұрайлы жері Шымкент қой. Ең таза қазақ Шымкентте. Енді осқасы сен Қазақстанда туып өскен қазақ. Сен онымен бизнес жасаған Қытайда туып өскен қазақ. Мен жаңағы ол жерде бизнес саласы, бизнес жағынан болғаннан кейін жақсы көз қызару пендешілік болады. Ол бір ақша аз балақты 5-10 миллион теңгеге ола көңілді қысыппай келмен. Осы адами қасиетімен сақтап болды, қасақ болды ғой деген сияқты мен оған ренжімеймін. Кешіремін, іштей кешірдім. Болды бұл жайды. Бірақ та кішкене ренжіп болдым, кешірдім, ұмыттым, болды. Сосын мынау Америкаға сіздің қасыңызға келгеннен кейін енді бұл бизнес емес, бұл адам өміріне тікелей қауіпті, тікелей енді осындай жағдай өз кезінде енді мен енді жамандық көрген жоқ. Жаңағыдай қиындық кезінде мен енді артық талап қойған жоқ, жарайды, алдап кетсең де ренжімедім. Бұл мен сол қадірімді біледі, түсінеді, оның үстіне сізге тұрғанда мен маған мүлдем қастық қылмайды деген мен сенім ой ғой. Соңында мен бұл осы тынақтай кір келтірмеймін ғой ешқандай. Біреу сұраса да білмеймін. Бұның артын қандай да қиындық жаңағы осындай бізді сөйтіп алдап кеткен еді. Оның адресін тауып берсем біз сөйтсек бүйтсек дегенде жоқ білмеймін деп бұл жігітті қорғаштап. Жаңағы бұған 50 миллион 100 миллион теңге тауарын беріп қойып алданған жігіттер қазақстандық жігіттер. Қазақстандық. Ол жігіттердің аты жөнін білесің бе? Бір жігіттің аты сол Яқып қой деймін. Яқып? Яқып қой деймін. Қазақта? Болмасам иә осы Дәулетжан ағаның көршісі. Дәулетжан ағаның көршісі. Қаскелеңде тұрасыз. Қаскелең жақта тұрады. Олар жаңа бизнесмен жігіттер. Коммерсанттар. Сол осы бизнеспен айналысып жүрген жігіттер. А бұны жаңа Советті таппаған болар, таба алмаған ба? Таппай қалған ау шамасы. Енді бізге қазір мысалы Алматыдан да бір жігіттер хабарласып жатыр. Америкаға жеткізем деген жаңа жігіттің өзін және жездесінен ақша алып алған мысалы тағы бір жігіттер хабарласып жатыр. Бұдан бұрында осы жігітке сөйтіп алданып ақшасын етіп алған. Өткендегі сұхбаттан кейін Фейсбукке, мессенджерге жазып жатыр. А енді бұл жігіттер мысалы бұлардың сонда бұл әр адамды бір рет алдайды болды. Солай екен. Орысша айтқанда одноразовый. Одноразовый. Болды алдайды бітті, ананы алдайды бітті. Тастайды. Мысалы қалтасы бар байлау жігіт болса көбірек. Бір жолда төрт рет билет күйдіреді. Жаңағы қаттырақ секең бір бақырғанда жаңағы төрт күйдіремін деп тілекті де ойлады ғой. Кәріге апарып төрт рет билетті аламын. Бір бақырғанда төрт билет емес бір билетпен түсіп кетті.
Ya nejide, Nurlatan kança salan bilmiyorum. Ben bas ayağım nejide, ne çizlasın ne tur. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 1.600. Bunlar da 40 milyon hesap o zaman. Cez, derinle de tur, bürlüğün de tur ne? Bürlüğün? Bürlüğün? Bürlüğün Bekmaz'da. Aha. No, zerine cı. Zarina Jarkınbekova. Jarkınbekova. Bunların birine o sakışan aldı. İyi. Ana Zarina Jarkınbekova baldıza. İyi. Birden Bekmirza tuğan qarındası. İyi. Ne 180 bin, 150 bin, ne 780 bin jaya qana oldu nesi dep. Otur, oldum nesinden keyin taqda oturdu o bunun. Mağan jene de 300 dollar abrat bereti kerek dep. 500 bin aldı. Sonunda 500 bindan biri otadım, 500 bindan iki otadım. Şey oldu mu? 500 milyon şuraya tamam. Şuraya tamam. Ana milyon dar mı? Ne? 400 milyon sol ortasında ete bir şey daha dar mı nakşede? Yed olsun kamerada yakında tutup kursuç, dura kameranın ana yakında tutup özün arjanda tutup kendi doğa yed yed kurs mu sanmı? Mhm. Sanım ne? Mhm. Bülent Bekmirza. Mhm. Ne? Serine çarptım bir günde. Ne çizle de dur. 11 çeydin ikisi. Bunu Bülün Bekmirza. Sosun bunu Zarina çarptım bir günde. Ne? Ahında bir çetten gözü deyin. Ne? Olsun ben mi ne oturan akşadar? O dolar mı soyut, bırak da tenge mi oduramız. Artık kim gitken aralıkta joldas boğundan gine. Azdı göpte akşa bol attığımızda onu suramayız o. Ne? Ne? Al yedde. Nurlatan. Tikebay tolık korset. Ya korset. Siz de söyleyebiliriniz değil mi? Yeah. Emcede korset öbüreyim. Tikebay korset öbürsün de. Sen de akşamın nesini korset çekerim. Аударгандарында. Мен өзүм миллион теңге, одан 200 миң теңге аудардым. Миллион теңгени сын кайда аудардым? Телефонун дисплейсине катты кешиңиз де соган дүрс көрүнбөй жатат. Миллион теңгени Бразилияда жаткан кезде аудардым. Ал акем жаңдан чалды. Жалпы акем мен 200 миң теңге аударган кезде акем 500 миң теңге аударды. Мына жерде бул айгы Milyon denge, ondan denge, milyon denge, onun altında şu an doların sırtında. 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 O da yine Brezilya'ya yetip alın kezde, Nurlatan'ı ben Osta Toktat kızılaya oturup, ben Meksika çevresine kırgızım. Meksika çevresine kırgızım anında Amparo kuşatını dayıdat kızım. Uşak biletini aldızam, uşak biletini aldızıp olup Tijuana'ya yetkizip, Tijuana'dan San Diego'nun Kalasına kırgızlarım, borderde atlatatım, taksiye deyin akşasını tülük kızım. Sonra 200 bin dolar akşam giderimiz dedi. Onun akşamı, akim bana, ben Yerlan'a akşam aldırmalı, çatırmın de bıraktım. O gözü Yerlan ağa ben Tilek'a sözü gelip kalan kez, bu turanı Tilek'e ait bayağı koyduk, benim akimden ağızına o gözü yapalım, karı kalan kez. Yani bir bölümden akşam. Kız istedim ya, Allah'ın. Мен оны жасырмай айтайын. Тіпті неше жылдан бері ата жұртта жолдас болып жүрген, жолдас болып жүрген әкем тілегіне күдіктеніп қалды. Мә. Сонда бұлда бір гипноз бар ма бұнда? Енді ақшаны 2,5 мың доллар аударып айтпа тілекке. Оны тағы бізден 360 Life дейтін интернетпен бір-бірімізді көріп отыратын сайтқа тіркелгенбіз. Қай жерде екендіктерін. Қай жерде екендігімізді тілек ағалары болсын, екі ұлы болсын, мен болсын, сосын Ерлан бар. Содан мен 11-ші айдың 24-ті Бразилиядан шығып, қолыма билет алдым да, Бразилия Сан-Паулу қаласынан Панама, Панама Ситиге бар. Панама, ол кезде Панама Ситиден Эквадордан астанасы Кито қаласына келдім. Қолымда Сингапурдың транзит визасы бар. Ешқандай проблема жоқ. Эквадордан Колумбияның астанасы Боготаға келдім. Түнгі сағат 11-де. 11-ші айдың 26-сы. 11-ші айдың 26-сын ары қарай Эквадорда сен бір күн бола тұр, мен ертең таңғы билет алам. Сен Боготадан ары қарай Панамаға барасың, Панамадан транзит, Панамадан Сан-Салвадор қаласына транзит, Сан-Салвадор мемлекет. Сан-Салвадордан ары қарай Никарагуаға
Manavga jetesin. Айткандай болду, бирок эртеси болгон жок. Түнгү 11'de мен коногуга келдим, акчасын төлөмөй брондоп койгонун билип, коногуга келип жуунуп чайып энди жаттым ау деген эле мисал ушакта аэропортту уйку көрмөйсүн. Энди жантая берген кезде Нурлатан туруп аэропортко барды. Содан мен заттарымды жыйнап алып, тек брондоп койгон коногуга мен акчасын төлөмөй, улуп такси чакырып Konağımı aeroporttan geldim. O gözü bana PDF kıyımda bilet çekeceğim yok. Kadımgı, benim adı zorunca yazılgan, uşaktın border numarı yazılgan QR kod verdi. QR işler kod biletçi verdi. Sodan, ben Bogota'dan Panama'da vardım. Panama'dan konup, Panama'dan Tağ'da bilet çekeceğim de. Panama'dan San Salvador'a vardım. San Salvador'dan Nicaragua'a çıktım. Nicaragua'a çıktığım gezde, pasport kıyımda 160 dolar saldık boyu. Таможнинин сансоо сол жерде виза алып берди. 160 доллар санап бердим. Ошол жерде мага эч кандай обратный билет сураган жок. Кайда барасың, эмне истейсиң, онда артык бас артык сурак болгон жок. Бир жапырак кагаз берди да, аты жөнүн жазып, таңдап басты. Сол жерден аэропорттан чыктым да, аэропорттан сол жерде мен такси күтүп алдым. Ол кезде Ирлан хабарлашып калган экен. Ол такси мени Манагуа Никагуаранын астанасы Манагуадан Гондурас мемлекеттин чегарасына келди. Гондурастын чегарасына келген кезде тау бөктөрүнө келген кезде тау бөктөрүнөн бир үлкөн шлагбаум айналып өтүп тау бөктөрүнө кайрыкс нерсе чыкты. Үлкөн жоңгули энди. Ошол тау бөктөрүнүн астын үтүп бөктөргө келген кезде бир лашыкка келдик. Лашыкта сол Никагуара менен Гондурастын чегарасы экен. Сол жерге биз сол жерден биздин Мексиканын чегарасы аттап өтөтүн Мексиканын чегарасы Тапачулага дейинги жол акыбыз 640 доллардын биз санап бердик. 600 доллар санап берип биз дагы кезек-кезек менен өлкө сараптоолорго отургузуп, Гондурастан оңтүстүгүнөн солтүстүгүнө кезек-кезек апарып отурдук. Гондурастан астанасына келип бизди өлкөн өлкөн бир автобусга салды. Энди 60-40 55-50 адам отуратындай үлкөн автобус энди кытайча айтканда байша дейди го. Сонун онун ичинде казактар менен тааныштым, бир грузиндер болду, көбүсү Кытай энди. Энди 55 адамдын энди бир 30-30 эмес Кытай. Ол Гондурасты жүрүп өтүп Гватемаланын чегарасына келди. Гватемаланын чегарасына келип бизди сол жерден түшүрдү. Сол жерден биз тагы таксилер күтүп алды фотомузга карап. Ол бизди Гондурастын чегарасынан Гватемалага киргизди. Конак үйүнө орналасып, тамак берди. Жай күйүбүз реттеди. Сол менен 5 казакты бириктирип, бир Hyundai'дин бир универсал көлүгүнө 5 адам, бир балалы айыл, ошо алдына отурду. Сосын 4 эр жигит энди жан басыбыз кысылып бир тарыгып отурдук. Гватемаланын оңтүстүгүнөн анау Мексиканын чегарасына дейин бир такси алып келди. Ол биз ол таксиге түшкү саат 12'de отурдук, түнкү саат 11'de чегарага таядык. Сол сыгылган бети. Сол сыгылган бети. Балага бир ак эле чыктык. Энди куугумуз зарылганы тур. Онун тагы да чыгармайтын себеп o yerde de kriminoloji damgan, o yerde de kılıs, kılıs alemi. Köşede endi karılmasının polisiyde, grajdan formada jürgen, vayeniyde, kez gelgen gözü toktatıp, adamdı tonoba, tol kakı var. Eşkanday amandığına kepildik yok. Eşkanday amandığına eş kimse kepil bermedi. Ölüp kalsın, bir zirağa bir kısılsın. Bol, сурасы кетесиз, сураксы кетесиз. Иә. Жаңа өткөндө сұхбаттардың ішінде де айтып отырмын ғой жаңа. Мен сол кезде айта алмай қалдым ба дедім ба, ол бір сөйлеп, ана Жонгридің ішінде ана тасқын судан өткен атты кісілер болды. Атпен өткен кісілер болды. Ол 1300 доллар екен атпен жүру. Ол бізден бөлек жолы басқа судан төтілеу деп. Сонда жаңағы соның ішінде бір Қытай атымен сулар, ана Қытайда жоқ, атта жоқ. Алла акбар. Мысалы судың ағырғы. Иә, ағырғы атта. Ол жаңағы атынды ғойшы, ана Қытайдың соғысы кетті.
Өйткен сен ішкім емес. Ішкім емес сен сөйле жерде. Қаңғырып жүрген біреусің. Бір біреудің еті болса іздейді ғой. Сен ет құлығың жоқ болып тұрған жерде іш өліп кетсің. Иә, тура сондай жер жолдың барын Нұрлатанға айтып отырғанда, сол ана арғы жақтан бер жаққа келгендегі жолымыздың бәрін қауіп қатар, одан кейін biz osmanlı cümle zorlumunda cümle götkünde ayıttıklandayız, o kalp katıdan bana bulan öttü. Bırak da biz o keyin, cenabı, Amerika'ya ötkünden neyim var? Bırak da astık o. Soğan diye birbirimizi kuranma gittik. O yüzden çok önce... Çalpı, Tilek, sen oğan, çalpı osman bergen akşanın sanı kaç? Üşünümden osu, özüm. Kiyen 17-18 bin dolar oldu. Bəri çalpı. Ал өзүңнүн жалпы шыгының канча? Өзүмдүн жалпы шыгыным мен жана жолдошум болуп астында машинамды сатып, энедерим берген акча. Үйдөн 33 000 долларга чыккан. Колумбияга келгенде, калтамда акча таусулуп, сөйтүп жана осмо кестерден жатып, эң соңу калтамда акча сөйтүп курттум. Сосын жана сөйтүп башка жолдоштордон карызданып, бир сайт калдандым дедим. 3500 долларга сосын 6500 долларға Алматыдан бір авиа компанияға 3000 теңгеге билет алып, одан үйкет дедім. Оның бәрі қарыз. Сосын жаңағы қиын жолға жөңгілмен жүру, ол бала шағаның өмірін құрбандыққа шалу. Енді соның парт төбеге барудағы себебім осы өлмелесем де осы жерге келіп, соның бетінше осыны дұрыстап сөйлескім деген еді. Бағын сөйлескім. Мен сол бетіме сөйлесті маған не айтады екен деген мен ой болды жоқ мен сөйлесуден қашты кесті сенің жамандағысы келіп тұр мен бұндай адам мен аямаймын енді жоқ жалпы бұған бергенің бол өзіңнің туыс туған бауырлардан алғаның бар басқа жолдас жорадан алған жоқ сен америкаға жеткенге дейін сенің жалпы шығының қанша жалпы шығының 50 қанша доллар болды ғой ішінде қарызымен қосып жаңағы мен осы жерге мынау квартира жалдап алу соның бәріне сол жолдошлардың көмектесі мысалы бір квартира 2000 долларға жалдамасаң 2000 доллар жаңағы зардап көреді екенсің соның бәрі қаржы ал менде оның ақша жоқ жолдошлардың арқасында яғни сонда мен 25000 доллардың үстінде қарызымнас міне тек америкажет осы үйде отырғанға дейін 25000 доллар ал тіпті өміріңде қауіп ұшырады өмірімде қауіп сені қай жерде лақтырды қай кезден бастап бұл тұрып қалды ғой бұл Колумбияға келгеннен кейін жаңағы ең соңғы 3 мың долларды алды дедім ғой иә ең соңғы 3 мың долларды алып болғаннан кейін жаңағы маған декабрьдің 4-ті гватемаладан жаңағы манагуада гватемала ма еді манагуа сол жерде ма никарагуа никарагуа никарагуада болуыңды екісің деген еді болды болды онда сен обратно билетке осындай 3 мың доллар салып жүр деп сөйтті жайып дедім оны да салдым ренжітпейін деп содан кейін қағасы кеттік ол 12-сі деді ең соңғы рет 12-сі 3 жасында деді 12-сі мен дейін телефон күттім хабарсыз сосын мен оған қатып қалдым ерлан рахмет сен обратно қайтатын билетің бар жаңағы жалпы менен алған ақшаң бар осыған дейін енді мен өзім ішкен жегенімді шашқанымды айтпай ақ қояйын мен өзіме тиесілі шығынымды қайтарып берсең болды енді жолды өзім жеген рахмет дедім да ол телефон көтермей болсын хат жазбайды басқарған жоқ ол трубка алмайды алмайды трубка көтермейді шарасыздан сөйтіп шарасыздан жазып бердім өйткені ертең жаңағы мен саған хабарлассам сен бәленбай жерге кетіп қалыпсың мен хабар ала алмадым деуі мүмкін ғой мен саған билет алып қойып едім иә міне демесі үшін мен жоңғыл үйдің жолды талдағаннан кейін мен оған ескертпей жазып қойдым а қазір америкада нөмірін ауыстырып жіберді америкада нөмірін ауыстырды нөмірін ауыстырғанмен менде оның әйелі жаңағы айгерімнің өзі ерлан бек мырзаның жаңағы менде кәдімгі паспортының фотосы тұр онымен барып миграционный бола ма полицияға бола ма мен өзім арыз жазып бере салсам олар қалаған жерден суырып алып тауып береді алаяқтық бабы алаяқтық бабымен мен ол жерге мен айтатын едім менің осы жолға қауіпті жолға түсуіме осы бала шағамның өмірін тәуекелге төгуге менің моральдық шығыным осындай бәрі бәріне экономикалық шығыным менің осындай жолдан көрген азабым міне күні бүгін
Байқа отырған жаста кішкене көпіліп жөтіліп отырмыз. Сондағы кейін, сондағы кешкен су, сонда түнде өтіп жүрген су, түнде-түнде жаңа тауда шылқылдаған судың үстіне жетесің. Құрақта жерде жоқ. Сөйтіп жүріп, денсаулықтан айырып, міне әлі күнге дейін емделіп жатырмын. Негізі бұл 15 күнде жеткізем деген. Иә, 15 күнде жеттім. Сен жеткен кезде екі ай. Екі ай 66 күн. Сен де 66 күн. Маған 68 күн. 68 күн. Сен екі күнге. Екі күнге. Ал уәдесін 15 күн деген. Уәдесін 15 күн. Мысалы анау Жәмила кім Межит қызы. Жәмила өткенде мен сұхбат алдым. Ол екі апта деген. Екі апта деген үш адам. Жәнегі компанияға сөйлескен 4 миллион теңгемен жетіп алған. Қараңыз. Үш адам. Екі ұлыммен. Енді қараңыз. Сонда 4 миллион теңгеңіз 10 мың доллар. 10 мың доллар жете жетпес ақша. Оның ішінде обратно билет бар, жолда қонақ үйі бар, бәрі. Ал сен 25 мың доллар кетіп қалды. Бізден өзіне беріп тұрмыз, оның сыртында шығынымызды айтайық. Енді ол шығын сол шығын денсаулықтан айырып тұрмыз. Жоқ, Колумбияға барып Түркпан білді жауап береді. Сенің өзіңе де бір күн екі күн дәрең жауап береді. Сол Латын Америкаға жеткесің. Мексиканың астанасы Мехико Ситиге жеткен кезде. Сол енді ана автобус бізді шекарадан жеткізіп мен енді Тапочкаға жаттық. Қазақтармен бірге жаттық. Бір күн демалдық. Қазақтар басқа шекараға баратын болды. Мен арғы Тихонаға баратын болдым. Содан мен ары қарай мен жүрген жолмен жүресің. Сені әке шешен, әкеңнен мен соңғы ақшаны алдым. 2,5 мың долларды. Енді ары қарай қанша ақша күйіп кетсе де мен өз қалтамнан төлеп сені шекарадан шығарамын деп әкем айтқан екен. Ол енді былайша айтқан кезде ол жігітше сөйлесіп кезіндегенді былай адам баласы сөйлескен жоқ енді былай. Әкем де сенген екен былайша айтқан кезде. Мен әкемнен асып пайда бар мен. Сонда бір сеннен бір 20 мың доллар осында ғой. Иә. Бір адам. Бір адам менің атымды бөліп кетті. Ал сен келгеннен кейін мен жеттім деп хабарластың ба? Біледі ғой. Жоқ, хабарласқан. Үндемейді. А тұрған қашан сол Мексикадан алмайды ғой. Мексикадан алмайды. Ана бәрде советі қалды. Бәрде советі. Сосын сенің телефоның нөмірің тұр. Қайдасың, не болды? Әгі әкеңнен соңғы 2,5 алдым мен жеткізіп саламын деген жоқ. Сөйлесу жоқ. Сөйлесу. Ол Мексикаға жеттім, Мехико Ситиге астанасына жеттім. Нұрлатан бол сен аман есен жетіп алдың. Сен енді бір ақ аттан жерде қалдың. Маған звондаған аудиосы бар. Сен енді 3 күн күте тұр, мен саған құжатымды дайындаймын. 3 күннен кейін сен Мехиконың халықаралық аэропортынан Тихонаға келесің. Сен 4 күннің ішінде Американың шекарасын аттайсың. Сосын жоғары қарай. Содан мен табан табаны күректей 45 күн жаттым ғой. Төрт күні де нөл жолға есесем болды екен ғой. Төрт күні біз ана жақта қаңғыр даладамыз. Бұл бала Мексикада жатыр. Әкесі ойбай, енді әкесінің күмәнданатын жөнде бар. Бұл иттің, бұл ит Ерлан Бекмырзаның иттің. Мен Алматыдан шықпай тұрып айтқан сөзім бар еді. Жүсіп Нұрғалиға бір баласы бар еді. Одан сол шетелге шықпақшы еді. Мен кеткенде айтпағанындай сен ертіп жіберетін едім ғой деп ертеңгі ренжіп жүрмін ғой. Мен ол кісіге бір сөйлесейін деп едім. Сен осындай осы жолдың барысын сенің алатын шығыныңды бір аудиомен айтып берші. Мен Нұрғалияға тыңдатайын дедім. Ол сөйлеп айтып берді. Тура сол Нұрғалияға міне осындай кітап көрсетіп жатырмын, сіз іздеп жүрсің, балаңыздан алаңдамаңыз деген сөзді Нұрғалияға апарып тыңдатып қосып берді. Жіберді деп едім ғой деймін. Ол кісі тыңдады, содан кейін сен ал содан кейін енді соншалықты адам қиналғансын әрине ол кісі енді пенде ғой. Менің күдік күмән болу деген табиғи нәрсе. Кім болса да реніш болғаннан кейін енді баласы қаңғырып балада жүрсе. Оның үстіне сен бір күні Нұрғалиға қатты қатты айттың ау шамасы. Мен бір сөйлессем сен де қатты қатты сөйлеп тұрсың. Сосын мен бүйтіп ойладым. Сон Нұрғалиға жаңағы айттым. Әй Нұрғали дедім. Бір тілектің физиологиясы тозып тұр дедім. Ана балшықта су-су киіммен жүреді, күнде он неше сағат түнде су-су киіммен ұйықтайды. Түн салқын күн ыстық. Екіншісі оның жүйкесі келіп тұр. Үшіншісі ол өзі сенген жолдас жігітті лақтырып отыр. Енді осыдан мен бір айттым, ол адам тозады ондай кезде. Мысалы сатқындықты көргенде адам абсолютті түрде ызаланады.
Мысалы енді Абайдың өзі айтты ғой. Күшік асырап кеттім, ол балтырымды қанатты, біреуге мылтық үйреттім, ол мерген болып мен аттым дейді. Мысалы бұл жігіт ту баста белсенді болып жүрді. Біз біреудің ішіне кіріп шыққан жоқпыз. Біз қасымызға кім келсе айтты, кім Қытайға қарсы жүрсіз. Бұл себеп мен бұл жұмысты бір компания болып мен Қытайға қарсы тұрды, мен көтере алмаған жоқпын. Мен компания құрдым, Серікжан Біләшұлы деген, сендер маған қосылсаңдар, мен айлық төлеймін деп ешкім айтқан жоқпын. Кім Қытайдан зардап шекті, кім Қытайда қазаққа жаға шекті, қасымызда жүрді. Сөйтсе қараңғы түнде орманнан отын терген отыншы сияқты қуаға шекен деп жыланды да қосып алыппыз. Міне. Неше түрлі адамдар болды. Мен сізге қосып айта кететін нәрсе, бұл жолды бизнес қылмақшы болды ол. Иә. Но Ардақ деген жігіт бар, сол жігіт айтты. Ерлан айтты, бұл қазақ деген адамды алдау өте оңай. Осы жолдан ақшақта тағы да біраз қазақтарды алайық. Сен қазақтың чаттарына шық. Осындай осындай адам бар, өткізіп береді, жеткізіп береді деп сен сөйлесесің. Мен бұл жақтан чат беремін, соған ақшаны отырады деп. Ана жігіттің атымен шоқ көрсетіп, өзінің жақтан табыстап бақшы болған екен ғой. Кейіннен осы жағдайдан қамытылған болса, ол да атты оның алып ашты ғой. Құдай сақтасын, мынадай айра ішкен құтылды, түбін жалаңа. Иә, сөйтсек бұл жігіт, бұл Ерлан Бекмырза ту бастан ата жұрттың атын жамылып қайда барса да мен ата жұрттікімін деп, ата жұрттың азаматы деген сөз бәрі де сенеді. Енді біздің өзіміз сеніп тұрғанда елге сенбейді. Сөйтіп ата жұрттың атын сатып талай жерде ақша жасаған жерлер болыпты ғой. Мысалы жаңағы ең соңғы айтқан Ардақтың өзі де бұл енді ата жұрттың азаматы ғой, ол енді алдамайды ғой, енді бұл шын айтып отыр ғой, бірдеңкесін жаңағы қазаққа жанашып айтып отыр ғой деген. Сөйтсе кейіннен бір сөзінді ойлап естіген шошып қалған, бұл қазақ деген алдау өте оңай, оңайды оңай деп айтқан ғой. Осыған дейін қаншама қазақты алдап келген. Демек сендер сотқа бересіңдер ғой? Мен сотқа беруге келісіп отырмын. Ал Нұрлы Отан сенші. Мен енді осы видеодан соңғы рет ескертіп айтайын, ер жігіттің мойнында қыл арқан сүрінбейді. Егер енді тілек аға енді бұл менен жол азабы менен көп тартты, көп шығынданды, көп шығынданды, бір басы болсын, денсаулық күні бүгінге дейін дұрыс емес, әлі күнге дейін басының емделіп отырмын. Мен енді Мексикада жаяу жүріп күнге күйіп бір 500 шақырым жаяу жүрдім, бұл кісі 5000 шақырым жаяу жүрді. Мен тек күтіп қана шаршаған адаммын былайша айтқан кезде. Оның сыртында мен 3000 долларымды бұл алды жоқ болып кетті. Ол енді оның алдындағы менің 10000 долларымнан қанша пайда көрді, қаншасын алды оны мен білмеймін. Сол шығындарды өтеп берсін десе, өтеп берсе менің әңгімем жоқ. Енді жүрдім бардымға салып, құрғақ сөппен аузын сөртіп, былай енді өзімізге қарсы атылса, ол енді сотқа береміз. Арыз жазамыз. Өте өте жаңағы сұмдық оқиға. Мен өткенде көп тікелей эфирлерімнің бірінде бір оқиғаны айтып едім. Алматы мен Үрімжі ортасында автобус айдайтын бір қазақ тауар тасып бір екі баласы, үш баласын асырап жүрген бейресми ажырасқан жас сұлу әдемі келіншекті алдап тоқалдыққа алам дейді. Алмайды. Ол жігіт айтады, алмасаң басымды босат, мен басқаға тием дейді. Күйеуі Қазақстанға көшпеймін деп Қытайда қалып қойған, ол әйел баламды Қытай қылмаймын деп Қазақстанға көшкен. Сосын жаңағы еркек әйелге әйелді ұрып, тепкілеп, баласын ұрып, жаңағы құрттай баласын, баласын шынжырлап төсектің сирағына, әйелдің өзін ұрып, денесін жаралап, қол аяғын байлап тастап отырып, зорлап, неше түрлі адам аузы бармайтын қарекеттерді жасап, оның бәрін видеоға, фотоға түсіріп, жаңағы егер тоқалдыққа ресми алмасаң, менің басымды босат деген әйелді қызған, оның бұрынғы, яғни бірге тұрмайтын болған күйеуіне жібереді фотоларды WeChat-пен, әке шешесіне жібереді, ата енесіне жібереді бұрынғы, және жерлестердің тобында қалың бәдік эротикалық тыржалағаш видео фотоларды лақтырады. Онымен қоймай, Қытайдан келген қазақтардың WhatsApp топтарында таратады. Енді қараңдар.
Осы тыйғаға атақты алаяк Қыдырәлі Ораз ұрып кірсе. Қытай тақырыбы бар. Мен ана ұзын ағаштың арғы бір тауының түкпірінен арыз қабылдап келем. Осы екебай қаскелең тұсынан келгенде келе қал дейді. Не болды? Ойбай бір сұмдық оқиға барсақ осы. Әй, мен бұл Қытай тақырыбы емес. Біз кірістейміз деді. Қасымда жаңа ат дәрігер жігіт бар. Мен айттым, жоқ, кірістейміз. Қытайдан зұлымдық көрген, Қытайда күйеуі қамалған, әке шешесі қамалған қазақ болса кірісеміз. Мынау кәдімгі Қазақстанда тұратын қазақтардың даушары. Сот бар, адвокат бар, медиа бар, керек десе әйелдердің құқық ұйымдары бар. ЮНИСЕФ бар, халықаралық әйелдер балалар құқығы. Соған барамыз шешеді, біздің категориямыз. Мысалы, тері аурулары дәрігері жүріп операция жасамайды. Сүйек аурулары дәрігерлері бүйрек операция жасамайды. Тура сол сияқты. Біздің тақырып Қытай тақырыбы. Кірістеміз. Сөйтсек алаяқ Қыдырәлі Оразұлы өзі әбден қорлық көріп отырған ана елден ақша алады. Адвокат тауып береді. 700 мың теңгесін алады, 300 мыңын бір қуғынбай адвокатқа береді, 400 мыңды Қыдырәлі қалтаға басады. Сосын оның мотоциклін, жаңағы әйел мотоцикл әкеп сатады екен, кішкентай әйелдер қыздар. Оның бәленбай мотоциклін Қыдырәлі алып кетеді, және біразын осы Ерлан Бек Мырза алады. Оны да бізге енді қатпен жазып, осы оқиғаның қатысын білетіндер жазып жатыр, куәлік береміз деп жатыр, оны да көріп. Сонда өзі қорлық көрген, жыныстық зорлық зомбылық ұшырады. Содан Қазақстанның сотына арызданады әлгейді. Сөйтсе сот жаңағы Алматы үрімжі автобусын айдайтын алаяқтың үнемі Қытайдан жаңағы жиптердің доңғалағын әкеп береді екенде сотқа, полицияға, прокурорға. Оның бәрі Қытайда арзан ғой жаңағы жиптердің доңғалағы. Қазақстанда ол 10 есе қымбат. Бәрінің кеңірдегінен өтіп қалған. Сосын Қытайдан кез келген тауарын анау арқылы тегін тасытып отырған олар. Жаңағы неше түрлі қымбат тауарлар анау тегін әкеп беріп отыр екен. Тек ақшасын аналар төлейді, Қытайдағы бағасын. Анау тастапқы тегін. Енді сотқа күні қарады. Сөйтсе жаңағы әйелді зорлаған, эротикалық видео фото түсіріп таратқан еркек небір 60 күнге қамалды қаскелеңде. Қаскелең мен ұзын ағаштың соты біріне бір екен 60 күн. Сот үкім шығарады. Эротикалық фотоларды, видеоларды ендігәрі таратпайсың, жоясың дейді. Ол түрмеге кірерде, 60 күндік түрмеге кірерде ұлына беріп кетеді флешкіні. Түрмеден шыққаннан кейін ұлы флешкіні тапсырып береді, жеті әкесінен қалған құнды молданың сылжылатындай көріп. Сосын ол флешкідегі эротикалық фотолар түрмеден шығып тағы таратады. Әйел арызданады, арыз өтпейді, әбден сөйтіп жылап отырғанда ата жұрттың атын жамылып алаяқ Қыдырәлі Оразұлы барады. Сосын сол әйелдің ақшасын жейді. Сол әйелдің мотоциклін жейді. Мысалы қараңды, мен басымды кірмейін де. Мысалы мен өз басым, біреуден ондай экономикалық пайда көретін осындай бір тірліктердің ешқайсысына жоламаймын. Құдайға шүкір, өз ақшам өзіме жетеді. Бұрынғы кезімде мен бизнесмен болдым. Ата жұрттың жұмысында да біреулер айтады екен, Серікжанға көмектестік деп. Серікжанның жеке шаруасы емес. Көмектессең жылаған зарлаған әйелдер көмектесті. Көмектессең ата жұрттың офисін төледің, көмектессең ата жұрттың жаңағы камерашысына, тағы басқасына киімтерін төледің, көмектессең ата жұрттың жаңағы конференцияларының ақшасын төледің. Серікжанның жеке өзіне төледің ба? Яғни сонда тұр. Серікжан жеке меншік өзінің дауын көтеріп па? Қытайдың тақырыбын көтерді. Жалпы сөзімізді түйіндейік, қазір бізде түннің бір уағы болды, көрші қолаңдардың да ұйықтайтын кезі болды. Сіздің үшін екі ауыз сөз қосып келсем, жаңа есіме жақсы жас бағана Ерлан Бек мырза Тұрғынбайға беріп жатқан сұхбатында бұл 2018-де Қыдырәлі Жайнауаға барып келгеннен кейін ата үстішке басланып кетті дейді. Жоқ, ол жерде олай емес. Ол жерде Қыдырәліге сержан қатты қатырсын, не үшін ұрысты дейді, оны білмедім дейді. Мынадай иттік бола ма, бір адам бір осыған дейді, әділдігін айтатын бір адамды көрмедім осыған дейді. Сол енді бір сәт келіп тұрғанда өз аузымды айтқым келіп тұр. Қыдырәлі Оразұлы, Аманжан Сейт, Сержан Білешұлы, Женевадағы сол жаңағы адам құқықтары туралы өзі 5 жылда ма 4 жылда білетін ашылатын бір жиналыс еді ғой. Соған бармақшы болған. Жоқ, ол 5 жылда 4 жылда емес, ол айында әр кезде бар. Біріккен ұлттар ұйымы. Иә, иә. Соған баратын болдыңыздар. Сіз паспортыңызды Қыдырәліге бердіңіз, мен білемін. Виза ашты деп 500 мың теңгесін қосып бердіңіз. Білемін, көзімен көрдім.
sizin kasınızda cüremin 20 minut kösü men sizden sordum. Bizden de razı açıldı mı ne oldu deyip. Çok al, kavur çok kanda açtı zaten deyip çıktı. Al, sol aralıkta, Kadıralı, siz bir eski, ceksen bugün bir gün var, demat bildiniz, el esinde. Kadıralı bir ızlandıp, sonra alamaya koyup, sonra siz düşünme kaydık bir yerine indi. O iş nasıl denildi mi? Onda özgürsü tuttu, böyle mi atık o? Bir ek günün Kadıralı geldi, o işte otomuz, Çay Ahmet Kali var. Devletçen Çayından, Kayrat Baytolla, o yüzden Erbol Devlet Bey çok, Erbol Anicide, Erlan Ötüvay'da otur. Erbol Devlet Bey çok önce de, men barım, tağı, siz var, sütü oturanda, Kadıralı geldi, Kadıralı gibi, kolay kalansa, biz o sütünde Cinova'da, Cinova'da aparatım bulduk, ilk günün şatım buldu, dedi, kuanıp gittik. Sizin pasaportunuzu kolunuzda verdi. Sekiz sizin vizanız açılmadı dedi. Yok, koluma verilmedi yok. Vizanız açılmadı. Ya, açılmadı. Pasportu kuvup yürüp keyin sen nereye aldın? Ya. Kaynatasını? Ya, ya, ya. Kaynatasını verip koyan meşinenin kuzu olduğunda çatkanı. Sonra sizin sözünü aykanız anlayısındı. Kadıra da, benim vizan nereye açılmadı? Sen nereye bana vizan açılmayacaktı deyip, ilk gün, üç gün burun. Bir jetlemeyin, bir ek gün, üç gün burun. Ne bekmesin dedim. Tüm yurtta başlar dedim. Nereye bana aykmadın vizan açılmayacaktı deyip. Бұрауыз айтпейсің бар еңіз. Иә. Ол оның бәрі құпия сақтады. Ол айтты. Жоқ, мен сізге айтайын десем, сіз есікке барып жатып алыңыз дейді. Жатып алғаныңыз және пракон бір жексен, мен оны жексен. Құдай өнде, Құдай көріп тұр ғой енді. Не деген ана Алланың лағынет атқыр оның үстінде аузында пысы нәрсе бар. Мен маған менен гөрі Аллаға жақындау үшін кеттім деп. Оо, ондай деме. Жоқ, намаз оқығанның бәрі шайтан екен. Шайтан. Шайтан екен. Лағынет атқыр. Сөйтіп өтіп айтарым мен, ей, өртпесе де шындық дейсің. Сен одан бұны ұмытып кеттің дейсіз де болды ғой түсінесің ғой. Мен сол ана сөзді мен жеп көріп кеттім. Ана сөзді мен қадірлерімнің өтіп айтып тұрған сөз. Мен өйткені бас ақынымды бас аяғымды бағымын. Сен оны Женова кел, Серкенің паспорты қайда дегенде машинамды қайнатама бердім. Қайнатасының машинасының артқы несінен мен барып алдым құжаттың ішінен. Ал құжат тапсырылмағанда өткізім дегенде себебі бәрі өтінішті жазып тапсырдық та тиісті өтетін жерін бәрінен өттік. Сонда жаңағы ең соңында жаңағы олар нені көреді деп тек шақырады. Сол кезде бұл оның бәрін өзі жұмыс істеген. Ал біз күнде журналист күнде немен жүрміз, телефон алмайды деген жоқ. Ол өзі офиске өзі 10 күнде бір келсе келеді, жылтың етіп, ойбай киімділер етіп жатыр, киімділер айтып жатыр. Өзі де сол болды. Офисте сонда сол киімбінің маймылы болды. Сол кезде саған 400 мың теңге ме қанша? 470 мың теңгеге жаңағы екеуінің Женоваға баратын билетін мен Каспийден алдым, өз Каспийден. Жайып болса Yeah. Bugün de şart verdim. Çıkart bir anasın. Bugün de şart verdim. Kadriyelge bir dedim. Alt verdim. Ya. Yeah. Yeah. O da son gözde, nege bağım benim vizam tural akbarat ayıpmadım deyip durup, rencik durup, bol sen barıp gel deyip, tilekke yeah. akşamı bir degizgen adam benim. Ya. Yeah. Yani Türkiye'de, ben seni Moktan ağa, buna bizden olsun da akşa surap dur, seke vereyim ba deyip, beriniz dedim. Ben seni bir de akşamı beriniz dedim. Mani. Ağır sigarlar razı olsun ben seni bana. Ya. Yeah. Sonra артынан кейін түсініп жатырмыз ғой ол өзінің қабілетінен біліп ана жерге барса сіз көріне алмай қалады бірінші екінші кембірдің тапсырмасы кембірдің тапсырмасы өйткені бұл анау асқар деген кембірмен көп айналысып кетті ғой иә кембір шақырды сөйтті бүйтті біз бүйтпеуіміз керек сөйтпеуіміз керек екен талдықорғанда облыстық кембінің бастықтарымен отырдық мына киімі қысып жатыр абайлаңдар дейді иә 18-ші жылдан бастап бірде бір конференцияға қатыспайды Фотоға да түскенбіз. Фотоға да түспейді. Бір видеосында жоқ. 18 жылдан бастап. 18 жылдың аяғында алды да ата жұрт жастар деп тымпиып отырып тіркетіп алып. 19 жылы мен ұсталатынның алдында Ербол Дәулетбек ата жұрт еріктілер деп тіркетесің деп латын жазумен осы бір әріпті қате жазбасын деп жазып беріп тым осындай тіркетесің деді. Гүлжан тоқтасын жасырын шақырып алып. Сөз қоса бергенше. Ана жерден жалғызбысың. Ата жастан тіркейтінен бұрын Қадыралы мен Қытай тану университетін құратын болдым деп қоштасу дастарқанын жасап шай беріп аттанды сағамыз құшақтасып құшақтасып сен Қытай тану институтын құрдым деп қолдаймыз деп мен Қытай тақырыбын көтермеймін Қытайды зерттеймін жақсы деп дастарқан жасап бір бірімізге өтіскен жетіскен сұраспайды біздің ол кезде бүкіл есімдер тек Қытаймен алысты сосын сен бізге тиіспе біз саған тиіспейік деп дастархан жасап біз күттік сөйтіп фотосын сосын ол баласының да бірдеңе тойын жасады ата жұрт болып бардық тойына
Bar жана акчаңызды, сыйлыгыңызды атадык, атымызды мингизип кесе. Атымызды мингиздик. Сөтүп турду да, со тойдан кийин алдыда батырлатып бизге каратып, кемпинин тапшырмасын өрдү. Кытайдагы университеттин отур кеп алды. Аташ жаштан отур кеп алды дейсиз. Одан кийин Эрбол Дәүлөтбекке тапшырма берип, мен чыккандан кезде ана бийликтин Ургашы маймуны Айман Омарова экеби ата жут эркелерин тиркеп, мен Гүлжан Токтосовго жасырын тапшырма бердим. Аны сотумда да айттым. Атажұрт деген атақ мүмкін сен талпын жастар деген болады. Кез келген атпен осындай бір атта тірке атажұртқа қатысы жоқ жігіттерді қой деді. Оны сотымда да айтты. Жалпы бұл жерде ешкім жіктелген жоқ. Қазіргі тіркетіп алып жұмыс істеп жатыр ма? Қытай тану институты бір мақала жариялады. Жоқ. Атажұрт жастары қалқараға Қытайдың бір қылмысын ашып па? Жоқ. Эрбол Дәүлетбек атажұрт еріктілері деп сол ұйғырлардың артынан ұйғырлар көтерген туды көтеріп шауып жүргеннен басқа не жұмыс істеді? Жоқ. Қытайдың бүкіл қылмысын кім ашып жатыр? Тек декабрьдің өзінде Қытайға қарсы 4 мақала жариялады, 4 факті жариялады міне. Ағылшын тілінде қанша мақала кетті? Ойлаңыздар. Радио Фрейш Американың конгресіне тіке жауапты. Осының бәрін көтерді. Қытайда тұтқындалып алған баяғыда 7-8 жыл бұрынғы көлік шырғалам үшін барғанда Қытайлар тұтқындаған қазақты бірінші болып Американың Радио Фриешісіне беріп, қызына тіке Американың Радио Фриешісінің журналисті Чаунды сол кісінің қызымен сөйлестіріп, соны медиаға көтерткен тағы бізбіз. Оның қызының Америка Радио Фриешісінің журналисті Чаунға рахмет айтқан аудиосына дейін тұр бізде. Керек болса қойып береміз. Енді біреулер соны біз құтқардық деп жүр. Біз құтқардық. Біз қазіргі дейін міне Қытайда тұтқындалған зиялы Думан Жақыпұлыны мысалы Американың радиосына шығарды. Міне енді тағы да бір топ 5-6 қазақтың тұтқындалғандығы туралы деректі жариялап, олар туралы сурет, фотосуреттер сұрадық. Қазір олардың елі қай жердің қазақ екендігі фамилиясы анықталды. Алтайдың қазақтары екені, Ленин қазақтары екені мысалы анықталды. Енді фотосуреттерін тағы басқа деректерін толықтырсақ, онда Американың Конгресске қарайтын тіке мемлекеттік медиасы Радио Фри Эйшіға шығарамыз және қалқаралық арыждан тұтқындарына, қалқаралық интеллигенциялық ғауымдар тұтқындалған тізімдікке енгіземіз. Біз жұмыс істеп жатырмыз. Жұмыс істедік пе? Кемі Қытайдағы лагерге қамалып шыққан 500 мың қазақтың лагерден аман-есен шығуына себепші болдық. Тікелей себепші болдық. Біз және ешкімді жаңағы бір еңбек таласатындай демеспіз. Бізден басқа бізбен таласатындай жан таласып, дабыл қағып, күні күнге дейін мына қазақ ұсталыпты, ол кім, туысы қайда деп жан таласып жатқан ешкім жоқ. Оспан батырдың әулетін тұтасымен соттап жүр. Біз дабыл қақтық, біз анықтадық, біз халықаралық медиаға шығардық. Міне біз істеп жатырмыз. Мен бір жігіттерге айтамын. Жігіттер, мынау жай өсекті қаралау жалалауды сөздің үшін бұл масқара. Еңбектеріңмен халыққа дәлел. Надан ешкім жоқ осы кезде. Кім істеп жатыр? Кім қазаққа пайдалы жұмыс істеп жатыр? Ел еңбегіне қарайды. Анау Италияда отырған кембінің маймыны Ержан Тұрғынбайға да айтам. Оны марқұм Жасарал Қуаныш Әлиев айтып кетті. Ол кембінің жобасы деп тұрып қанша мәрте дәлелдеп кетті. Оның шетелдегі оппозиционер Әблязовтың өзі кембінің жобасы деді. Ержан Тұрғынбай өңкей мені сотқа берген, мені соттатқан жаңа қалың кембінің иттері менің үстімнен арыз жазғандарды әкел каналына сұхбат алды. Одан басқа жамандаудан басқа несі жоқ. Ол Дулат Ағаділді жамандады. Дулат Ағаділ сен анаусың деп. Негізінде сол Дулат Ағаділді тұтқындаудан бұрын Дулат Ағаділдің беделін түсіру үшін кембі сол Ержан Тұрғынбайды пайдаланды. Бар болған сол ол бір екі кембінің маймылдарын өтіріктен әшкерелеген сейді. Мысалы кембіге қазір керегі жоқ тряпка шүпірік болып қалған анау Ахметбек Нұрсила. Кембіге керек жоқ ол енді кәрі маймыл. Енді не дейді? Ол әшкерелетеді, ол әшкерелейсі. Тағы бір екеулерді өзінше бір жаңағы шоу көрсетуге істейді. Ең соңында бізбенен Әбілязовпен бізбен одақ боламыз деп, біз кіргізбедік. Жасарал марқұм қарсы болды, кіргізбедік. Енді келіп сол күні түні бізге қарсы келеді. Біз мысалы оның үргеніне қарап біз жұмысымызды тоқтатпаймыз. Және де жаңағы Серікжанға қарап әйткенде бүйткен, Серікжан әйткен дегендерге айтамын. Еңбектеріңмен дәлелдеңдерші. Серікжан құсап жұмыс істеңдер. Еңбектеріңмен дәлелдеңдер. Өсектерің ең соңында өздеріңнің бастарыңа зиян болады. Бүгінгі айтатынымыз осы. Жақсы уақыт айтамыз ба?
Toktoramız mı? Ya, kesin bulan. 2024 yıl, 31 yanvar, Türk Sabah 23'ten olmuş. Yoyor vakti. Sağ olun. Sağ olun.